Қайырлы күн, құрметті көрермен. Менің қолымда қандай құрылғы деп ойлап тұрған шығарсыздар. Бұл радио бақылаушы. Мен сияқты аналарға нағыз қажет құрылғы. Баланы бір бөлмеге ұйықтатып кетіп, асүйде шаруаларыңызды істей беруге болады. Енді осы құрылғыға қарап тұрып, мен ойлап тұрмын, бара-бара роботтар бағатын шығар біздің балаларды, иә? Бүгінгі тақырып бала күтушіге сенесіз бе? Алдымен аңдатпаны көріп алайық. Сосын бастаймыз. Бала күтуші баланы неге жолқиды? Ананың ойында сұрақ көп. Баламды басқаға сеніп қалдыра алмаймын дейтін Гүлжазираның да бұл тақырыпта айтары бар. Бала қараушыны арнайы агенттіктен іздеп көрдіңіз бе? Ата-аналар мен күтушілер арасындағы делдал кім? Абысыным екеуміз няня на час Астана деген қызмет көрсету орталығын аштық. Еліміздегі жалғыз ер тәрбиеші кім? Бала тәрбиесімен тек әйелдер айналса ма? Ниеттен білетін боласыздар. Бала күтуші тақырыбы кез келген ата-ана үшін өзекті. Бүгінгі таңда балаңды басқа түгіл көршіңе тіпті туысыңа қалдыруға қорқасың. Ұялы телефонымызға еліміздің түкпір-түкпірінен балаға қатысты жан түршігерлік ақпараттар келіп жатады. Бізде бүгінгі тақырыпты бала күтіміне қатысты алып отырмыз. Қосар ойларыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің алғашқы кейіпкеріміз Банудың бала тәрбиешісіне өкпесі зор. Баласын сеніп тапсырған адамның оғаш қылығын әлі күнге түсінер емес. Бану белгілі бір себептерге байланысты қараңғы бөлмеде қалуды өтінді. Ендеше біз сол қараңғы бөлмемен осы студиядан байланысқа шығып көрейік. Бану, қайырлы күн. Сәлеметсіздер ме? Мен бүгін осы Астана қаласынан келіп отырмын. Сіз бізді естіп тұрсыз ғой, Бану? Естіп тұрмын. Бану, жағдайыңыз қалай? Көңіл-күйіңіз жақсы ма? Жақсы. Сіздің дауысыңызды өзгергеннен бізге мына студияға қатты естілмей тұр. Бану, менде бір сұрағым бар. Сіздің дауысыңыздың өзгергенін алып тастасақ бола ма? Болады. Рахмет. Жалпы, бүгін біздің хабарға келуіңізге, келісім бергеніңізге рахмет. Оқиғаңызды өз аузыңыздан естісек. Мен осы Нұрсұлтан қаласында тұрамын. Осыдан 2 жыл бұрын менің қазір балам 9 жаста. Мүмкіндігі шектеулі 64-ші балабақшаға барған балам. Басында баламда кішкене сол балабақшаға үйрен алмады. Бірақ мен сеніп, сол бала бақшаға бердім, интернеттен бәрін қарап, сол осы балам үшін Астанаға көшіп келген болатынмын, осы бала бақша үшін. Басында бәрі жақсы болған, мен жаңа бала қараушы кісімен тікелей сөйлесеміз ғой, сізде заңды түрде келіп жұмыс жасап жатырсыз ба, қандай да бір денсаулығыңызға байланысты, барлығы дұрыс па деген, өйткені басқа балаға қарағанда біздің балалар ерекше балалар, өйткені. Басында солай бәрі жақсы болып жүрді. Бір күні мен жаңағы баламды мектепке күндегідей әкелдім. Сол уақытта жаңағы тәрбиешісіне мен түсіндіріп айттым. Бала енді жүрмегесін түнімен ұйықтап тұрады ғой. Сосын жетектеп апаруды өтіндім. Бірақ ол кісі келіспей, маған анайы дүрек сөздер айтып, баламды жұлқып қолымнан жаңағы өзіме балағат сөздер айтты. Мен ол кісіге түсіндіріп айттым. Сіз неге бұлай жасайсыз? Өйткені сіз көріп тұрсыз ғой, басқа бала да емес, бала мүмкіндігі шектеулі бала. Сіз бұлай істеуге ешқандай неңіз жоқ деп мен ол кісіге түсіндіріп айттым. Ол кісі маған өзіме қайда барып айтсаң, онда барып айт, сендер маған ештеңке істей алмайсыңдар деді. Мен сол уақытта жаңағы астыға түсіп, сол балабақшаның меңгерушісіне барып айтуға астыға түскен уақытта ол кісі басқа кісілерге барып айтып қойған, осындай ата-ана бізге жалобы жасап жатыр деп. Сол моментте өзім түсінбей қалдым, бір екі үлкен кісі мені сүйрелеп бөлмеге қамап алды. Қолымда еще балам болды ол уақытта. Бірақ қазір шынын айтсам, мен содан кейін стресс алдым. Баламды өзім де стресс алып қалдым. Айтудың өзі
қорқынышты былайша. Екі әйел бізді қамап алып, балам екемізді жағаға аузыңды жап, болмаса біз саған басқаша шара қолданамыз деп қорқытты. Тіпті мен жаңағы есік алдында күтіп отырған жолдасыма жете алмай қалдым. Қанша айғайладым, құтқарыңдар деп, жоқ, олар мені жұлқып ұрып, қолымдағы баламды тартып алып, аузымды жапты, датау, қолымдағы телефонымды алып алды. И мен жаңағы дауысымды қатты шығарып, баланы қорқытып жатсыңдар, тым болмаса мен жарайды кешірдім, бірақ баланы қорқытпаңдаршы деп өтіндім олардан. Бірақ ол жаңағы айғайыма қарамастан, одан сайын мені қорқытты. Біз саған осылай істейміз, бүйтіп қорқытты. Бірақ мен баланы тастай салып, сол жерден шығудың амалын ойладым да, бірден қашып далаға шықтым үлгеріп. Жолдасыма апарып едім, сол жолдасым кіргеннен кейін олар басқаша сөйлеп бастады. Жоқ, бұл жерде істің бәрі басқаша болған, жолдасыңыз өзі бастады деп. Сол мәметке олар жаңағы өздерінің сәрекетін бұрмалау үшін бірден жаңағы полицияға звандап жіберген, осылай бір ата-ана келіп, бізді қорқытып жатыр деп. Мен ойлаймын, бұл жерде өте үлкен сондай бір не, қалай айтса болады, тіпті адам аузы бармайды. Өздеріме сол жерде... Бану, сіз жақтан куәлер болған жоқ па сол жерде? Куәлер болған кезде милиция қызметкерлері келіп айтты, бұл жағдай бір емес, бірнеше рет қайталанып тұр, біз түсінеміз бұларды, бұлар енді солай істейді деп солай, олар бірақ солай айтты, ол жерде жолдасым келгенде мүлдем басқаша айтты, бұл кісі өзі бірінші бастады дегенде әңгім айтты. Ал сізді қараңғы бөлмеге қамаған кезде сол жерде балабақша меңгерушісі болды ма? Ол кісі көріп тұрып келмей қойды, сол кабинетінде отырды, ол жоқ деп айтты, бірақ сол милиция қызметкерлері келген кезде ол кісі сол кабинетінде отырды. Мен айттым, сіз неге келіп бізге жаңағы мына кісілерге тоқта деп айтпадыңыз, неге былай істедіңіз, іштеңке айтпады ол кісі. Менің түсінгенім бойынша, Бану, сіздің балаңыз баратын балабақша аралас балалар барады, дені сауда, мүмкіндігі шектеулі балаларды. Солай ғой? Жоқ, ондай емес. Мен кейінгінде жаңағы бір интернет жүйесінен оқып қалдым, заңсыздық деп сол тағы да айыпталған сол балабақша. Төрт бала заңсыз түрде жүретін, дені сау бала барған, негізі оларға рұқсат етілмеген. Менің білуімше жаңағы ішіндегі қарайтын нянялардың балаларын өздерімен бірге алып барып жүрген ол жерде. Жақсы. Сіз балаңызды жұлқығанын, жаңағы жаман сөздер айтқанын бірінші рет қана байқап қойдыңыз ба сонда? Барған кезде әлде бұған дейінде болды ма ондай жағдайлар? Ол басында мен сол тәрбиешіні көрген кезде кішкене өзіме бір көзқарас пайда болды. Бұл кісі кішкене маған ұнаған жоқ басында, шынында. Сосын күдікпен жаңағы күнделікті қарап жүретін болдым, балам қалай қарайды, не істейді деп. Сосын ол кісінің өзінің бір көрген бет әлпеті ашылды, қандай адам екені. Маған ештеңе істей алмайсыңдар, өйткені бұндай мүмкіндік шектеулі балаларға ешкім қарамайды деп бетіме ашық түрде айтты. Сосын мен тиісті жерлерге шағымданғаннан кейін барып жаңағы бір кісілер келіп маған былай деді, менің үйім жоқ еді, біреуімсің күйім жоқ еді, квартирада жүретін едім, сіз арыз шағымды қайтып алсаңыз, өйткені бәрімізге зиян тиеді. Мен сонда таң қалдым, сонда бұл балаларды кәдімгі бизнеске айналдырып отыр ғой ол жерде, балалардың ешқандай денсаулығына қарап отырған жоқ. Мен кешірім бермеймін дегенде ол кезде бір қызығы, бұл балабақшада пенсияға шығып кеткен үлкен кісілер, мысалы енді ол кісілерге тиіп кетпесін, бірақ шынымен үйінде отыратын кісілер, енді әрең жүрген кісілер ол жерде балабақшада жұмыс жасап отыр. Бұл өте дұрыс емес, мысалы ол өзі жүрмейтін бала болған, ол кісілер қарай да алмайды ол балаларға. Ол кісілер маған жаңағы келіп кешірші, жаңағы өйткені жұмыстан шығып кетеміз, маған жұмыс керек дегендей айтты. Бұл тіпті ақылға қонбайтын нәрсе ғой, бұл жерде балаға тиіседі. Сол күнгі травмадан кейін балам әлі күнге қалпына келген жоқ. Неге? Балам қазір бір бөтен адамға қалдырсам қорқады, жылайды. Үлкен балаға түсіндіріп айтамын, неге етесің деп баламен сөйлескенде ол айтады, мен қорқам дейді. Көрдіңіз ба, мен қорқам, неге десем біреу саған тиісіп қояды дейді. Әлі күнге дейін сол травма баламда қалып қойдым сал. Бану, сіздің балаңыз қазір нешеде? Қазір бала 9 жаста. Сөйлейді ғой, өзінің ойын анық жеткізеді. Жоқ, ойын анық жеткізеді, бірақ сол травмадан кейін әлі күнге мен қандай тиісті жерлерге апарып баламен жұмыс жасап келем, өзімде жұмыс жасаймын, бірақ сол соққыдан кейін бала ешкімге сенуден қалды, сенімсіз, тастай алмаймын бір жерге. Бану, өзіңіздің мінезіңіз қандай? Ашық па? Мүмкін сіз секемшіл шығарсыз?
Жоқ, менің мінезім ортаға тез кіріп кетем, мінезім ашық. Ондай біз мен ойлаймын, біз мен тарапымнан ешқандай ол кісілерге не болған жоқ. Өйткені мен баланы апарған кезде тәрбиешілермен күнделікті сөйлесіп отырам. Қайдан келгенін, қандай жұмыс жасаған бұрындар. Бізге өйткені ожақ өте маңызды ғой, баламызды тапсыратын адам. Әрине, әрине. Енді сіз жаңағы аяқ қолыңызды байлап, аузыңызды жауып деп, иә, айттыңыз. Бөлек бөлмеге кіргізді деп. Сонда сізге әлі келетін қызметкерлер жасап тұр ғой ол әрекетті, иә? Түсінген жоқпын, қайталайсыз ба? Балаңыздың тәрбиешісі ме сізді мысалға бөлек бөлмеге кіргізіп, қолыңызды қайырып, аузыңызды жапқан? Әлде ер адамдар ма? Ер адамдар болған жоқ, ол жерде үлкен әйелдер болды. Екі әйелдің сыртына тағы еще кісілер келіп, жаңағы қолымда баламен кәдімгідей есікті жауып қойып естіген. Тіпті шоққа түсіп қалдым, мынаны шығармаңдар, аузын жап дедім. Мен оны түсінбей қалдым. Мен айттым, мен балабақша меңгерушісіне бара жатым, сіздерге не болды, не керек десем, бұлай шу шығаратын болсаң, басқа ата-аналар естіп қояды, кесір тиет деген болды. Өйткені сол уақытта меңгеруші жаңадан келіп жатқан сол балабақшаға. Мүмкін сіз эмоционалды күйде соның барлығын бір расымен өзіңіз жаңа айтып отырғандай қабылдаған шығарсыз. Мүмкін олар тура сондай әрекет жасамаған шығар. Жоқ, олар негізі сондай адамдар. Әлі күнге дейін мен сол бір аулада тұрамын, сол бір екі жұмыс жасайтын сол кісілерді көрген кезде кәдімгідей шоққа түсіп стресс болып қалам. Көрген кезде өткен сол кез қайталап алдыма келіп тұрады, өз өзімді жаман сезініп тұрам. Бану, сіз сияқты ата-аналар балаларын апарып жүр ғой, олардан шағым болған жоқ па бұндай? Шағым болғанда өте қызық жағдай болды. Осы іс көтерілген кезде жаңағы кісі, менің баламды қараған кісі бүкіл шатқа бөлек шат қосып, алдын алып жаңағы осы атана, осы балабақшадан біз шығарып тастайық, өйткені оның баласы өте ауыр жағдайда, сіздің балаларыңызға зияны тиюі мүмкін. Мен бір өзім соның баласына қараймын деп, сіздің балаларыңызға қарай алмай жатырмын. Сондықтан осы атананы келісіп, біз шығарайық балабақшадан деп қарсы қойған. Сол уақытта бір ата-ана маған түнде звондады, телефон шалды. Не болып қалды деп ем. Осындай жағдай болып жатыр, бөлекші ата ашып, сені өстіп жатыр деп маған данияларын жіберді. Міне, сөз записьтары бар қолымда. Егер берем десең, өз өзіңді қорға, ертең шытып сенің балаң шығарып жермес үшін деді. Мен көріп, шынын айтсам, бұл кісілерден тіпті қамағаннан бұрын одан да басқа нәрсе істеуге баратында көзім әбден жетті. Сіз полицияға шағымдандыңыз ғой, Бану? Иә, шағымдандым. Ары қарай не болды? Іс немен аяқталды? Ол кісілер күнде үйіме келіп, кешірім сұрап, жаңағы балама түрлі заттар әкеліп, бірақ балабақша меңгерушісі келіп, кешірім сұрау керек еді. Мен айттым, мен басқа кісілерден емес, сол кісінің келгенін дұрыс көрем. Өйткені келіп, кешірім сұрасын мән-жайды айтып, ол кісі неге бас көрсетпеді деп. Бірақ жаңағы жұмыстан шығып қалам ба деген оймен адамдар, сол адамдар ғана келіп менің үйіме күнделікті кешірім сұрады. Кешірім бере салшы, ертең былай жазатын болсаңыз, біз бәріміз жұмыстан шығып қаламыз, бізге кесір тиіп кетеді дегесін, мен енді ары қарата жүруге арызданып жарайды деп кешірім бердім. Ал әлгі ата-аналар ше қарсы қойды ғой сізді? Иә, олар қарсы қойды, бірақ бір ата-ана шығып, сіз неге ол шындықты айтпай отырсыз, бұлай істеу сізге дұрыс емес деді. Бірақ кешірімнен кейін баламды балабақшаға әкел деп, жаңағы өздері өтініп, біз балаңызға осылай қараймыз деп, енді баламның асты үстіне түсті, өздері кінәлі болмас үшін, жұмыстан шығып кетпес үшін. Бірақ бір ай апардым да, мен қорықтым ары қарай апаруға, сосын баланы шығарып алдым. Сіз енді неге кешірім бердіңіз? Сізге біреу мүмкін басу айтты ма, өтінді ма? Кешірім берген себебім ары қарата жүріп, жаңағы не істегім келген жоқ, шынын айтсам, шу көтеріп, маған керек емес дедім, осылайынша қала берсін. Өйткені олар жылап жаңағы, біреуісі квартирада едім, біреуісі күйеуім жоқ деп бәрі жалынғасын. Аядыңыз ғой енді? Иә, аядым, шыны керек, ертең осылардың көз жасына қалмай ақ қояйыншы деп. Бірақ тиісті адамдар жазасын алу керек еді. Енді өздері не үшін осындай бір жаза қолдандық, балаңызды жұлқыладық деп, не деп ақталды? Ол кісі жаңағы менің баламды жәбірлеген кісіні жұмыстан шығардық деп маған жаңағы айтты. Ол кісі звондады, үйіме келмей, телефон шалып, кешірші, біріншіден балаңдан кешірім сұраймын, екіншіден деп жаңағы өлердегі сөзін айтқаннан кейін қорықтым, жарайды болды, кешірдім дедім.
Ал сиздин балаңызды караган бала күтүүчү азаматча канча жаш шамасы? Ол киши сол вакытта болду 35 жаш сол шамасында болгон. Ондай үлкен киши эмес, э? Бирок мен кейинтинде ол киши тууралуу маалыматтар жыйнадым. Бул киши кайда болгон, эмне истеген, эмне үчүн ошо бала бакчага жумушка келди деп мен ол кисини таптым. Ол киси менен тикелей сүйлөштүм. Сиз ошондой жагдайда боло тура бул бала бакчага калай келип жумуш истедиңиз деп. Сиз өзүңүз дайын болгон жоксуз, сондуктан эмне келесиз бул бала бакчага деп. Не деди? Ол киши сол казыркы өзүнүн әлеуметтик жагдайын айтты, турмуш жагдайын айтып, сол бул бала бакчага көп адамдар жумушка келе бергиси келмейди, өйткөн түшүнүктү кой, андай балдар менен ешким жумуш жасагысы келбегендиктен алды деген сылтаулар айтты ол киши. Казыр энди бала үйдө, э? Жок, казыр бала үйдө эмес, сонун кийин жумуш жасап, казыр балам Кудайга шүкүр 2-нчи класста окуп атырбыз. Жакшы, тамаша. Саалыгып кетсин. Рахмет. Бану, сизге осылай ашык оюңузду айтканыңызга, жагдай менен бөлүшкөнүңүзгө рахмет айтабыз. Казыр бизде жарнама убакты. Судан соң эфирге кайта кошатын болабыз, себеби бизде сарапчылар отур. Ар кимдин өз пикири бар дегендей. Жакшы. Урматтуу көрермен, тикелей эфирде ниет. Биздин бүгүнкү тахырыбыз бала күтүүчүгө сенесиз бе деп аталат. Эгер осы тахырыпта айтар ойларыңыз болса, сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Биз тикелей эфирдемиз, күтөмүз. Баламды басқаға сеніп қалдыра алмаймын дейтін Гүлжазираның да бұл тақырыпта айтары бар. Бала қараушыны арнайы агенттіктен іздеп көрдіңіз бе? Ата-аналар мен күтушілер арасындағы делдал кім? Абысыным екеуміз няня на час Астана деген қызмет көрсету орталығын аштық. Еліміздегі жалғыз ер тәрбиеші кім? Бала тәрбиесімен тек әйелдер айналса ма? Ниеттен білетін боласыздар. Көрермен, тікелей эфирде ниет. Бүгінгі біздің тақырып бала күтушіге сенесіз бе? Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қосып көрейік. Өкінішке орай байланыс үзіліп кетіпті. Әзірге біз сарапшылармен сөйлесе тұрайық. Жаңа енді жарнаманың алдында Банудың оқиғасын естідік, иә, барлығымыз. Не дейсіздер? Арнайы балабақшаға ауру баласын апарған, жаңағыдай зәбір көрген деген сияқты, е? Бала күтушіден. Мәдина ханым, сіз не дейсіз? Мен өзімен де жекеменшік балабақшаларының құрылтайшысымын ғой. Біз тәрбиешіні жұмысқалар алдында ең бастысы оның түйіндемесіне қарап, алғашқы жұмыс орнынан мінездеме сұраймыз, е? Жаңа енді бүгінгі таңда менің ойымша тәрбиеші бейне көріністер бар, видеонаблюдение. Олар тікелей меңгерушінің алдында қалай жұмыс істеп жатыр, баламен қандай қарым қатынас. Кедергісіз келешек деген бағдарлама бойынша осындай жағдайлар шектеулі балалар сау балалардың арасында рұқсат берілген негізі ортаға еніп, олар да сондай білім алуға мүмкіндік жан жақты беріліп жатыр. Мен ойымша тәрбиешінің бұл жердегі қылмысы өте дұрыс емес. Өйткені баланың көңілін табу. Және де осындай балаларды тәрбиелейтін ата-аналардың жағдайлары өте қиын, оңай емес жағдай. Өздеріңіз түсінесіздер ғой, инклюзив. Онсыз да жандары жаралы дейсіз ғой. Иә, онсыз да жағдайлары жаралы, расында да. Сондықтан ата-анамен де, баламен де тіл табысу, сөйлесу, сырласу, ақылын айту ол тәрбиешінің бойындағы жүрегімен таңдаған жұмысы. Сондықтан жаңа қай балабақша мен естімей қалдым, енді ойлайым, меңгерушісі дұрыс шешімге келтірген шығар. Және де жастары жоғары пенсияда деген азаматшалар тәрбиеші болып алғаш рет естіп тұрмын. Ал бейне бақылау құралы, иә? Иә. Әрбір меңгерушінің алдында тұру тиіс қой, заң бойынша, міндетті түрде заң бойынша, иә. Бану ханым, сіз бізді естіп отырсыз ба? Әлгі полицейлер келген кезде бейне бақылаудан көрген жоқ па сіздердің бұған дейінгі іс-әрекеттеріңіз? Ондай құрылғы бар ма екен жалпы сол балабақшада?
бейне бақылау камералары тұрады. Не үшін сол кезде мені кіргізген жаңаға бөлмеде бейне бақылау болмаған, біз сұрадық. Бірақ түскен кезде нелері болды, бірақ сол бейненен түсіргенді балабақша меңгерушісі бергісі келмеді. Істі жылы жапты сол жерде. Мен жолдасым келген кезде басқала не айтып, дайындай болып тұрады, кешіріңіз деп, мен бірақ сол неткен жоқпын. Аяғына дейін бару керек едім, олар бәрі бірінен кейін бірі келіп, жылап, жағдайларын айтқаннан кейін мен аядым. Жақсы. Құрметті көрермен, сұрағы болуы мүмкін енді Банудың баласы барған балабақшаның қызметкерлері, меңгерушісі неге бүгін студияда жоқ дегенде, я, немесе полиция қызметкерлері. Себебі енді бұл Банудың өзінің өтініші. Солай ғой, Бану? Иә. Бану енді жасырын бөлмеде, осы қараңғы бөлмеде қалуды өтінді. Егер әрі қарай да осы мәселені ашып көтергісі келсе, біз дайынбыз. Бану, енді оны өзіңіз айтасыз. Жақсы, біз әрі қарай жалғастырамыз хабарымызды. Құрметті көрермен, біздің келесі кейіпкеріміз бала күтушіге сенбеймін дейді. Қарсы алайық, Гүл Жазира Берікқызы. Келіңіздер, қазаққа жайғаса қойыңыз. Кішкене әрін керек отырсаңыз. Қалайсыз, көңілгеніңіз жақсы ма? Сенбестік қайдан пайда болды? Себептер бар ма? Менің қызым бірден енді асып кіре шыққан жоқ. Дайындалайын. Жұмысқа шақырып жатыр. Таңертеңнен кешке дейін күн ұзаққа жүруге өзім кішкене жүрексініп тұрмын. Егер бір-екі сағаттық жарты күн болса, әйтеуір шоп барып келуге болады. Бірақ енді қазір кез келген жас анадан, екі-үш баласы бар анадан сұрасаң, ой, балаларым мен миым ашып үйде отырмын деп айтады, иә. Өз балаңнан шаршап жүрген адам сен басқа біреуге қалай сеніп тапсырасың, иә? Сондықтан шыдамдылық танытып, кішкене өскенше мүмкін балабақшаға барғанға шейін отыру керек шығар. Жақсы, жақсы. Гүлжазира, сіз туралы азғана ақпарат біліп алайық. Гүлжазира 39 жаста, мамандығы журналист. Әмина, Айсана және Дәлила есімді үш қыздың анасы. Дәлила қазір бір жастан асты. Тілі шықпаған баланы өзге жанға аманаттап қалдыруға қимаған. Көкейінде бала күтушілерге сенбестік бар. Алғашқы балаларының күтушілеріне қатысты жайсыз оқиғалар орын алған соң, балаларға өзі қарайды. Жазира, енді ол қандай оқиғалар, айтып берсең? Енді аттарын айтпай қояйын, бірақ мен екінші қызымда да үй күтушісін, бала күтушісін алдырттым қасыма. Ол кезде де жұмысқа шыққым келді, жұмысқа барып та жүрдім. Мен бірақ бірге тұратын қыздарды алдым. Енді үйде сенімді бірек болсын, бала үйренсін, өзімізде сенімінде болайық, көз алдымда жүрсін деп. Өзіміздің аймақтан, ауылдан, таныстардан алдырдым. Бірақ үшеуі де сәтсіз болды. Өйткені, қандай оқиғалар болды? Бірінші келген қыз, енді ол біздің ауылдан емес, өзіміздің облыстан келді. Екі аптадан кейін есікті ашып, кілттемей, құлыптамай хат жазып кетіп қалыпты үйден. Біз бала шағамызбен дүкенге бардық, сосын сен де бірге жүресің бе деп, жоқ, мен үйде қалам деп қалды. Сосын келсек, үйдің есігі ашық тұр. Енді сыртқа шығып кетті ме, есік алдына кетті ме деп ойладық. Сосын қарасақ, терезен алдында хат тұр. Сіздерге көп-көп рахмет. Менің арманым Астанаға келу еді. Осы жаққа орналасып, жұмысқа тұруым керек еді. Сізге рахмет, ақысы да керек емес. Сау болыңыз деп. Бірақ еш нәрсені ұрламаған, кетіп қалған. Енді бұл бір жауапсыздық қой. Мен оны зорлап отырған жоғымын, ұстап қамап отырған. Оған дейін ондай әрекеттерін байқаған жоқсыз ба? Жоқ, пысық, ашық, кәдімгі апалап сөйтіп тұратын қыз еді. Және екінші кезекте өзімнің енді туған ауылым, өзіміздің білетін адамдар ғой деп тағы да бір қыз алдырдық. Ол қыз енді ешқашан алысқа шығып көрмеген, мектептен кейін оқуға оқымаған, алысқа шығып көрмегенде, ол енді 5-6 жыл бұрын оқиға, ол кезде WhatsApp жоқ, телефон енді шығып жатырған заман. Сосын үйімді сағындым, мен алысқа көп шықпап едім анамнан деді. Сосын жарар, пойызға баратын келетін билетіңді алып берейін, сен барып кел, осы жаңа жылдың демалыстарында мен үйде болам, сен кел деп. Сосын ол қыз да келмей қалды, хабарласам телефонын алмайды, не болды.
Сөйтсем, жігітім армиядан келді, мен тұрмысқа шығам деп, ол қалып қалды. Сосын, үшінші қызды тағы да алдырттық. Өзіміздің Оралдан таныстар, ой, жақсы қыз, осы пысық менің жаңа әпкемнің баласын қарады деп. Жақсы қыз, қыздардың барлығы жақсы, мен ешкімге мінезіне мін таға алмаймын. Бәрі пысық сөйлеп тұр. Ол қыз келді, сосын 25-тен асқан қыз, мен ішім пысады, киноға барсам бола ма, ол енді кішкене қалада тұрып қалған, орша білет, оңды солын білет. Енді оны қалай зорлап үйде ұстайсың, киноға барсаң бар енді арасында демалыс күндер. Сөйтіп киноға барып жүрте, бір ай болмай бір жігітпен танысып, ол да тұрмысқа шығып кетті. Жақсы бір Гүлжазира, үйіңіз құтты шаңырағы келді, сізге осы хабардан кейін бала күтушісі табылады осы. Бұл жерде негізі бала күтушісін алатын әйелдерге менің түсінгенім өз тәжірибеммен қаталды болу керек екен. Мен өзім жұмсақпын. Сосын қатты жұмсай алмаймын қыздарды. Ұйықтап жатса, ойбай тыныш, есігін ашпаңдар, шуламаңдар деп кәдімгі келгенде, қарақ қойыңдар деп қойып қой. Қонақ келгенде күтіп жүремін сосын. Құрбыларым ұрсат, сен де менеге өбектейсің, жұмсамайсың ба деп, қой енді кетіп қалар жаңағы, балдарыма дұрыс қарамай қалар деген ойда. Солай жұмсақтық таныттым негізінен. Қарасаң адамдар сен жұмсақ болған сайын иығыңа мініп жаңағы өзің деген жасайды ғой, кез келген балаңа да көп ұрыспасаң құтырып кетеді ғой, сол сияқты адамдар да солай болады екен. Сосын үшінші қызда енді қазір WhatsApp-тың заманы, ақпарат көп, солай ғой. Үшінші қызда да жұмысқа шығайын деп едім, мысалы үш түрлі бала күтушісі келді, сосын мен қоя салдым. Бірінші келгенде жаңа бала бақшада көп баладан миым ашып шаршадым, үйде бір баланы қараған жақсы деп келіншек келді. Жақсы енді қарай ғой. Сосын екі күннен кейін мен ішім пісті, мен бала бақшаға қайтып барамын деп сөйтті. Енді сен бала бақшадан жұмыстан шығып кеттің бе десе, маған айтқан жоқ қой, шығып кеттім деп. Жоқ емес, ол жерге ауылға кеттім деп кетіп қалған. Қыздарға айттым, бір екі күнде келем деп, қайтадан барам, маған коллектив керек еді деді. Екінші бір тағы да бала күтушісі келді. Сіз жаңа мінезім жұмсақ, өзім деген сөйлеп тұрған адам болғасын. Сіздің ана жерде танысыңыз бар ма, банкте танысыңыз бар ма, біз кредит алып едік, жаба алмай жүрміз. Бүкіл проблемасын айтты жаңа, проблемалардың шешетін жолдарын таныс адам, маған сол өзінің проблемасын шешуге келгендей болды. Нешеде екісілер бұлар, біріншісі, екіншісі? Бәрі енді тұрмыс құрған әйелдер ғой, келіншектер. Үшіншісінде тағы да бала күтушісі келді. Ол мен сізбен араласқым келеді, жақсы сізбен дос болғым келеді деп Инстаграмға жаңа шығардым ғой, бала күтушісін керек шұғыл түрде әлеуметтік желі, иә, солай. Сосын жаңағы мен қалай тұратынымды көргісі келді ма, қызық болды ма, білмеймін, сондай бір қызығушылықпен келді де, ол бала қарайын деп келмегені көрініп тұр. Сосын жолдасым да, сен абзал үйде тыныш отыр деді. Енді ана шығармашылық адам болғасын, төрт қабырғада қамалып отырасың, әлгі мен тек бәрі қырам жоямын, жұмыс жасаймын деген амбиция бізде көбірек болады ғой. Сосын жақсы деп қойдым. Сосын енді қазіргі енді аналарға айтатын кеңесім, бала күтушісін алатын болсаңыз, біздің әйелдердің бір кем түсі арзан бағаға бала күтуші іздейді. Ол мүмкін емес. Арзан бағаға тапсаңыз да, ол 2-3 күннен кейін кетіп қалады. Өйткені қазір ақпараттың заманы, WhatsApp арқылы, ей, ана жерде 100 мыңның жұмысы бар ғой, мына жерде 120 мыңдікі бар ғой деп таныстар арқылы біледі де, сіздің лақтыра салады. Кетіп қалады, иә? Сосын жаңағы медициналық справкалары, рентген, түрлі аурулар, онда ешкім талап етпейді. Оны талап ету керек. Оны әкеле алмайды, өйткені ерінеді, рентгенге қазір екінің бірі түспейді. Сары ауру болды ма, ол бұрын гепатит болды ма, сіз білмейсіз ғой. Мүмкін психикалық ауытқушылар бар. Жұқпалы аурулар бар шығар, психикалық ауытқушылар бар. Сондай анықтамаларды міндетті түрде сұрау керек. Бұндай анықтамалар бар, барлық жауапкершілігі бар бала күтушілер өте қымбат. Олар мысалы 150 мың, кемі 200-250 мың теңгеге дейін алады, менің таныстарым бар. Олар енді телефонын өшіреді үйге келген кезде, баланы басынан аяғына дейін қарайды, сізбен артық әңгіме айтпайды, сіздің тіршілігіңізге араласпайды, тек баланы күтумен, баланы тамақтандырады, далаға шығарады, солай жүреді. Ондай бала күтушілер бар. Егер сіздің жаңа шақырып отырған жұмысыңыз, айлығыңыз жетіп жатса, алуға болады. Ал енді бала күтушілердің кемшіліктері, олар жауапкершілікті мойнына сезіну керек. Сіз жалғызсыз, сіз коллективте жұмыс жасасап ауырып қалсаңыз, сізді орныңызды ауыстыратын адам бар, иә? Ал бұл жерде бала күтуші болғандықтан сізді ешкім ауыстыра алмайды. Сіз тойға бара алмайсыз, сіз жаңағы той томалақ мерекеге кете алмайсыз туыстардың, иә? Өйткені сіз біреуге жалданып жұмыс жасап отырсыз. Сондықтан бұл нюанстары өте көп. Жақсы, Гүлжазира, мүмкін балабақшаға
беру туралы бір ой болған шығар баланы? Қазір енді ол бірден енді асты балабақшалар алмайды. Бір жарымнан кейін, екі жастан кейін алады ол балабақшаны. Жеке балабақшалар бар ғой? Жеке балабақшалар бар. Жеке балабақшаларда да бала күтушісімен проблемалар өте көп. Қорқасыз? Жоқ, қорқпаймын енді. Менің қызым барып жүрді, екінші қызым қазір бірінші класта. Біз барып жүрген балабақшада мен көріп жүрген дүниелерді айта кетейін. Оның жерде құрылтайшылар отыр, ренжімесін. Бала күтушісін олар 3 айға жаңағы испытательный срок дейді ғой, солай алады. Үш айдан кейін сынақ мерзімі бітеді, айлығын өсіргісі келмейді, сіз бізге ұнамадыңыз дейді де шығарып жібереді. Басқа бала күтушісі келеді, сөйтіп былай, айна, менің қызым енді үлкен топта болғаннан кейін бізде... Қадыр тұрақтамайды дейсі ғой жерде. Қадыр тұрақтамайды, ата-аналар апайымызға сендікте бізге бала күтушісі аса қажет емес деп үндемей қоя салдық. Бірақ енді чатта да, жиналыста да айтып жатамыз, неге бала күтушісі ауыса береді. Жаңа кішкентай айлықта болғаннан кейін бәрі кетіп қалады. Үш айдан кейін айлығын өсірмегеннен кейін кетіп қалады. Сосын мысалы, үш топқа бір бала күтуші, үш топтың 90 баланы бір адам қарай алмайды, өзіңіз енді ойласаңыз. Сондай метод бар оларда. Жазира, сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап көрейік. Қайырлы күн. Сіз тікелей эфирдесіз, айта беріңіз. Мен оңтүстік Қазақстан облысынан хабарласып тұрмын. Сәлеметсіздер. Бізде мынандай жағдай, тәрбиешімізді мектеп жаңа садиктен шығарып жіберді жұмыстан, себебі бір баланы ұрыпты дейді, бірақ ол жерде камерада көрінді. Иә? Не болды байланыс? Үзілді ме? Аха. Өкінішке орай дауысы жоғалып кетіпті режиссеріміздің айтуы бойынша. Жақсы. Қайта хабарласа жатар бізге көрермен, оңтүстік өңірден хабарласқан екен. Жақсы. Біздің редакторларға айтуы бойынша бала тәрбиешінің бетіне түкірген екен. Бұғау сөз айтқан, ол камерада бар екен. Сосын барып тәрбиеші баланы ұрған. Солай ғой? Аха. Бұндай жағдайда ұруға бола мекен? Аха. Болмайды? Түкірсе де, басқа қылса да, қандай да бір қарсы әрекет көрсетсе де, тәрбиеші? Қазір балалар тым ерке ғой. Тәрбиеші ұруға қол көтерге болмайды? Ұруға қатты дауысты көтермейді, мысалы. Жаңа мен кішкене келіспеймін, мүмкін сіз бір бала бақша жайлы айтып жатқан шығарсыз, жеке меншік. Біз сынақ мерзімге аламыз тәрбиешіні, өйткені медициналық жаңа айтқанда бүкіл нелерді. Бірақ біз екінші жағынан қараймыз. Мен құрылтайшымын. Бала ол жәндік емес, ол бір тәрбиешіге енді үйреніп жатып, біз екінші кадрды, мысалы, текучий кадр дейді орыстар, біз ондайды шектеуге тырысамыз, мысалы. Баланы өз баламнан да артық көремін. Сондықтан, Аллаға шүкір, 5 жыл болды бала бақшама тұрақты түрде, мысалы, 4 топ барма, 4 тәрбиеші, 4 көмекшісі, мысалы, да, қызмет етеді. Сондықтан, бізде жалақыны көтермейді. Сіздің бала бақшаңызда осындай оқиғалар болды ма 5 жылдың ішінде? Мүмкін ата-аналар келіп арызданып, сіз тәрбиешіні жұмыстан шығарған күндер болды ма? Ондай болған жоқ. Бір ғана, басында ашқан кезде, бір ғана, мен айтайын, тәрбиешінің бір тәрбиеші болды. Қандай несі болды? Ата-аналар мен дос болып алды да, олардан қарызға ақша алып отырыпты. Біз білген жоқпыз. Сондай әрекет болыпты. Ата-аналар мен бөлек топ құрды да, маған дәріме жетпей жатыр. А біз оны рас айтсақ, бізден тыс. Одан кейін бізге бір ата-ана енді расын айтты. Анадан 20 мың мынадан осындай әрекет болған сөз. Бірден оны бөлек шақыртып, тәрбиеші сөйлесіп, содан кейін айттым, сізді мен басқа балабақшаға, мысалы, ұсыныс бере алмайым. Ертең менен мінездеме сұраса, мен сіздің осы кемшілігіңізді. Ал бұлай қол көтеру, бізде бейне видеонаблюдение бүкіл жерде тұрып тұр. Жұмысқа алар алда, ол бүкіл ережемен танысады, баланың қауіпсіздігіне жауап береді. Қол көтеру, жаңа оңтүстік Қазақстандағы ата-анаға айтатыным, ол тәрбиешінің... Қалай айтсам... Өрескел қателігі дейсіз ғой. Жақсы. Психолог отыр ортамызда. Анаргүл ханым, сіз не дейсіз бұндай жағдайға? Бірінші кейіпкерде, мысалға, бануда. Жұлқыған баласын, дөрекі әрекеттер жасаған. Бұл қаншалықты балаға әсер етеді?
Дәрине ол баланың психологиясына тікелей әсер етеді. Жаңадай Бану ханымның жағдайында ол адамдыққа жатпайды деп ойлаймын. Тәрбиешілердің жасаған қылығы қандай болсын, педагогтың этикасы деген болады. Жаңа түкірсе де, қаншалықты жағдай жасаса да, мұғалім өзін ұстап, сол жерде ата-анамен болсын, баламен болсын жай сөйлеу қажет. Және де өзіңді мейірімді ұстау қажет. Жақсы, енді оқиға болды, иә? Енді балаға қалай көмектесе алады психологтар? Себебі Бану ханым айтады, бала жабылып қалды, иә? Қорқады. Сондай әрекеттер бар. Бұнда тек қана бала емес, Бану ханым анасының өзі қорқып қалды, ересек адамдардан балабақша болсын, мектеп болсын, барлығы жау сияқты көрініп қалуы мүмкін. Осы жағдайда енді ата-анасы өз баласына бірінші өзі тынышталу керек. Яғни санасыз түрде, бейсана түрде өзі баласына деген сенімдікті арттыру керек. Яғни баласына сеніп, қай жерде болмасын, ол мектепте болсын, балабақшада болсын, баласымен барлығы жақсы болады, ересек адамдармен жақсы қарым-қатынас жасай алады, құрдастармен жақсы қарым-қатынас жасай алады. Ең бірінші ата-ананың сенімділігі қажет. Бірінші көбінесе ол көрінбейтін жағдай, ана мен баланың арасында болатын арақатынас. Көбінесе анасы бала үшін көп қорқып жатады, бала жаңа ортаға қалай бейімделеді, қалай қарым-қатынас жасайды, осының деңгейінде балада көп жағдайда жаңа ортаға бейімделе алмайды. Өйткені бала үшін балабақша болсын, басқа орта болсын, ол жаңа орта балаға ол жағдайға сіңісіп кету кейде қиындық туындап жатады. Бірінші баласына барлық қамқорлығын беру, Бану ханымның жағдайында болсын, басқа ата-аналардың жағдайында болсын, бірінші баласына деген сенімділігін арттыру, сен менде ең жақсы баласың, сенің қолыңнан барлығы келеді, сен барлық үлкендерді сыйлауың керек деген сияқты моральдық, этикалық жағдайларды да баланың бойына сіңдіру. Оны маманның көмегінсіз Бану ханым өзі сыйлады, иә? Әрине, ананың мейіріміне, ананың Бану ханым, сіз бізді естіп отырсыз ғой, иә? Сізге ақыл кеңесін айтып жатыр. Иә, барлық мейірімімізді енді психологиялық көмекке бардыңыздар ма? Біз тұрақты түрде барып тұрамыз. Үйде көбінесе өзім жұмыс жасаймын баламен. Иә, өте жақсы. Дей тұрғанмен сізде әлі қорқыныш бар. Бала да қорқады. Иә, адамдарға деген қазір сенімсіздік жоқ. Көп адамдарға сене бермеймін. Баланы тастап кетуге әсіресе қорқам. Иә, осы орайда сізге өз қорқынышыңызбен жұмыс жасау керек. Қорқынышыңыздан арылу. Барлық адамдарға енді сенімділікпен, барлық адамдар бірдей емес. Қандай болса да енді бір қиындық жағдайға душар болғаннан кейін әлі де оңай емес барлық адамға сену. Бірақ қаншалық деңгеймен өзіңізге күш жігер жинақтап, басқа адамдарға деген жақсы бір жақтарын қарауға тырысып көріңіз. Тек теріс қылықтарын ғана емес, мүмкін бір жақсы мейірімді жақтарын. Енді Анаргүл ханым бізде психолог маман ғой, иә? Жақсы, осы уақытқа дейін көмегіне барған екен, жүгінген екен, бірақ сонда да қорқыныш бар, иә? Мүмкін Гүлжазира, өзіңіз айтарсыз, талай жаңағы бала күтушіні көрдіңіз ғой, мінездерін. Сізде де сенімсіздік бар шығар. Келген күні күдіктеніп тұрасыз ғой іштей. Әрине. Не істеу керек? Мүмкін сіз ана ретінде ақыл айтарсыз. Бануға, иә? Бану, бірінші жаңа өзіңіздің үрейіңізді ұмыту керек. Бірнеше жыл өткен екен, оны есіңізге түсіріп қайта-қайта жаңғырта берсеңіз, ол қорқыныш керісінше еселеніп, алдыңыздан шыға береді. Сондықтан біздер енді жақсы дүниені көбірек елестетіп, көбірек есімізге түсіргеніміз жақсы ғой. Сондықтан ең әуел өзіңіз ұмытсаңыз, сосын балаңызда жәлмен ұмытады деген ойдан жаңа психолог апай айтып отыр ғой, бала мен ананың байланысы бар деп. Бізде жаңағы тағы да бір бала күтушісіне қатысты әйелдердің бір кемшілігі, бала күтушісін алады да оған үйді де жинатқызып қойғысы келеді, тамақты да істетіп, бүкіл үй шаруасын соның мойнына асып қойғысы келеді жаңа бір айлыққа, иә? Ол дұрыс емес. Айтады, ей, мен үйде осыны жасап жүрдім ғой, бұл да жасасын, ақшасын төлеп жатырмын. Кешіріңіз, сіз анасыз, сіз сол үйдің шаңырақтың отанасыз, иә? Сіздің міндетіңіз, сіз оны жақсы көріп жасайсыз, үйіңізді жинайсыз жақсы көріп, балаларға тамақ дайындайсыз жақсы көріп, балаңыз ана жерде ойнап жатып, сіз тамақ пісіріп тұрсаңыз да, ол сізді тілімен, тілі жоқ болса да сезіп тұр, анасы бар екен, ол бір жаңағы қауіпсіз ортада отырған сезінеді. Ал егер сіз бөтен кісіге тастап, оған үйді де жина, тамақты да істе, баланы да қара десеңіз, ол әрине міндетті түрде бала бір нәрсеге ұшырайды. Не құлайды, не бір жерін сапасы әлсірейді дейсіз ғой. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Мүмкіндік болса қосып көріңіздер. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен оңтүстік өңірден хабарласып тұрмын. Жақсы, айта беріңіз.
Мен оңтүстік өңірден хабарласып тұрмын. Мынау банағы бала жөнінде садикте бетіне түкірген тәрбиеші ұрды деп неғып жатыр ғой, айтып жатыр ғой. Иә. Сол ұруға болмайды дейді. Например, үйіңізде балаңыз бетіңізге, енді еркелікпен бана бетіңізге түкіріп атса ұрады ба өзіңізде? Аха. Сол жөнінде айтайын дегенім. Айта беріңіз, айта беріңіз. Енді сонда ұрған дұрыс деп тұрсыз ғой. Енді ол кәрістерді де былай қарасаңыз бана балтырынан таяқпен ұрып жатады ғой, сондай болса да бір тәрбие енгізу керек деп ойлаймын мен. Сіз өзіңіздің отбасыңыз бар ғой, балалар бар ғой үйде. Балабақшаға барып жүр ғой. Менің екінші баламды осы тәрбиешісі. Иә. Бүгін байланысқа не болып тұр, өзі тағы да үзіліп кетті ма? Менің екінші баламды осы тәрбиешісі тәрбиелеп жатыр, шындап келгенде мен ұрыңыз деймін қайта. Ал керек болса. Аха. Иә. Сүйегі менікі, еті сіздікі деп айтып қойғансыз ғой. Дәл солай. Солай болу керек те. Жақсы, жақсы. Бала не дейді, бала? Енді ол балам, менің балам енді 2 жастан асқан бала. Аха. Қорқып қалған жоқ па сол тәрбиешісіне, мысалға барғысы келмей? Қорқан еш нәрсесі жоқ. Қайта бізден қорықса қорқан жер, тәрбиешісінен қорықпайды. Жақсы. Бізге енді ер адамның хабарласып отырғаны, қызығушылық танытып отырғаны тақырыпқа, иә, қуантады. Рахмет. Жақсы. Ер балалар қыздарды жылатады, ұрады, ойыншықтарын тартып алады. Біздің топта да ондай балалар болды. Бірақ енді бір жаңа ортақ чатта ескерту жасасаң, ата-аналар шалқасынан түседі. Менің балам ондай емес. Біз деген үйретіп жатырмыз. Қазіргі балалар пысық болу керек, өзін қорғау білу керек. Біреу бір ұрса, біз екі ұр деп айтамыз деген сияқты. Баласының сөзін сөйлеп ақтап шыға келеді. Расымен де жаңағы тәрбиешінің бетіне түкірген, менің де егер ол ересек үлкен топта болса, мен де оған қарсымын. Ол болмайды. Ұят емес пе менің тәрбиешінің бетіне? Ол кісі деген ұстаз. Бұл тақырып турасында әлі әңгімемізді жалғастырамыз. Бізге жарнама уақыты деп жатыр. Кезекті жарнамаға береміз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Бала қараушыны арнайы агенттіктен іздеп көрдіңіз бе? Ата-аналар мен күтушілер арасындағы делдал кім? Абысыным екеуміз няня на час Астана деген қызмет көрсету орталығын аштық. Еліміздегі жалғыз ер тәрбиеші кім? Бала тәрбиесімен тек әйелдер айналса ма? Ниеттен білетін боласыздар. Арнамызға енді қосылған көрермендерге қайырлы күн. Бұл ниет әлеуметтік жобасы. Бүгінгі тақырып бала күтушіге сенесіз бе деп аталады. Егер қояр сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген телефонға хабарласыңыздар. Баласын бала күтушіге ерте жастан қалдыратын Замираны дәл қазір ортаға шақырғым келіп отыр. Қарсы алайық. Келіңіз, Замира. Жайғасыңыз. Қалайсыздар, көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Жақсы. Ал, сіз алдымен шағын ғана бейнесюжет көріп алайық, сосын әңгімемізді бастаймыз. Менің есімім Замира Әбілдібекқызы. Мен оңтүстік қаласынан, Түлкібас ауданы Машат ауылынан Сарағаш елді мекеніне тұрмысқа шыққан Абай ауданы келес ауылына. Бізде бір қызымыз бар. Жасым 31-де. Қызметім сұлулық салонында. Стилист, визажист, бетерлеуші. Тәрбиеші болып жұмыс істедім. Садикте. Тұрмыс болғанымызға 7 жыл болды. 2013 жылы шығамын тұрмысқа. Бір жас 5 ай мен бұл кісілерге 6-7 айынан бастап алып келдім. Осы Сәуле деген қызға. Баланы бұл ұрат, соғат деген ой болған жоқ ақы. Замира, бала күтушіні қайдан, қалай іздеп таптыңыз? Желі бойынша. Ойлекс дейді ғой. Ойлекстан. Енді мен өзім кәсібім жаңағы визажист, стилист дейді ғой. Салонда істейтін болғаннан кейін уже жаз мезгілі келе жатыр, жұмысқа шығу керек. Енді ұмытып қаласың ғой жұмысыңды істемесең. Уже балаға қарайтын адам керек. Енді үйде жолдасымыз екеуміз ғана, сол үшін бала күтуші нетуге тура келді.
Бір екі айдай қарап жүрдім басында, болмай-болмай, сосын әйтеуір бір күні сол қыздың номерін көріп, тапты қой Лексхан. Сосын енді күдікпен барасың. Атығым сүйкімді қыздың. Ғайния. Ғайния? Маған енді редакторлар айтқан, сіз 5 жылдан кейін көтердіңіз деп, е? Көптен күткен қызыңыз екен, е? Қалай күтушіге сені таптырдыңыз? Бұл да бір Алланың сұғы, енді Алланың қалауымен. Күтпеген жағдайда болды бұл қызымыз. Енді өзім тәрбиеші болып істедім балабақшада. Частныйда да істедім, государственныйда істедім. Өзіме сенгендіктен мен айналамдағы адамдарға да сенем. Оны ұрат, соғат. Кішкентай болған ұралмайды деп ойлаймын мен адамдар. Бұл енді ұратын жерде жоқ қой былай айтқанда. Сондықтан сол сеніп. Неше түрлі оқиғалар болып жатады енді. Ол адамдардың, ойлаймын, ондай адамдардың, наверное, психологический несі дұрыс емес деп. Сіз сәтті тапқан екенсіз, е, күтушіні? Иә, мен ауыстырып көрдіңіз бе? Әлі ауыстырған жоқ, сол 6.5 ай, 7 айынан барды ғой. Вообще барған кезде енді күтіктеніп барасың, қандай адамдар, қандай қыздар екен, олар екі қыз қараймыз деп жазып қойыпты. Бірақ бір балаға ғана емес, олар өздерінің үйінде қарайды. Екі қыз болып, 5-6 балаға өздерінің үйлерінде қарайды. Яғни сіз үйге апарып тастайсыз? Аха, үйге апарып тастаймын. Таңертең апарамын, онда кешкі сағат 8-де алып қайтамын. Сонда көруге бара жатқанмын, сол қыздармен сөйлесуге. Сосын шықты жаңағы. Былай қарағанда түрлі, жүздері жылы, жарқын қыздар күліп қарсы алды. Уже сразу танисың ғой адамды қандай екенін. Сразу нетіп, сол жерде уже. Мен енді айттым, ойланайын дедім, бірақ қорқып ондай болған жоқ. Өйткені ұратын адам, жаңа нететін адам түрінен де байқалып тұрады. Ал сағатына қанша төлейсіз әлде? Сағатына емес, айына төлеймін мен. Айына 40 мың төлеймін. 40 мың? Ол үйдің іші қандай? Үш бөлмелі, үлкен. Немен айналысады балалар? Балалар өздерін осы жасқа не керек, сонымен айналысады ғой. Енді бұларға қазір сабақ оқыта алмайсың. Ойын ғой, сергіту сәті, тамақ, оның бәрін істейтін айналар. Ал сіз жаңа Гүлжазира ханым айтқандай, медициналық тексерістен өтті ме, анализдері қандай, психологиялық ауытқушылықтары жоқ па, талап еттіңіз бе ондай қағаздар? Ондайларын көрдік, иә. Ол кісінің өйткені өзінің баласы бар, бір емес, екі баласы бар. Үйіне мен баламнан басқа тағы да 4 бала келеді. Ата-ана болып араласады екенсіздер, иә? Да. Былай айтқан кішігірім садик қой, үйге частный үйінде қабылдайды аха, сол 5-6 бала ғана. Неше жастағы кісі қарап отырған? 25 жас қыз. Өзінің балалары жоқ? Өзінің баласы бар. Өзінің баласы бар. Ол баласы школға барады. Уже 1-ші классқа барады аха. Ондай қылықтарын көрмедім. Уже міне қанша жыл болды? 7-8 ай болды ғой. Ондай оғаш қылықтары жоқ. Барасын күліп қарсы алады. Кез келген уақытта барам мен. Именно онда апарып тастап, 8-де алып кетпеймін. Бір күн апарып тастаймын, ерте апарып, ерте алып кететін. Кез келген уақытта барсам, әйтеуір тамақ ішіп жатады, то либо ойнатып жатады, өзі секіріп сол. Сондайдың үстінен түсем аха. Далаға шығарады. Да, далаға шығарады. Серуендейді, жаңа ойын сауық ойындарға алып барады. Сұрайды, бірақ бізден рұқсат сұрайды, звондап, осындай жерге барайын деп едім, қалай қарайсыздар деп. Біз бара бердім. Сөйткен енді өзіміз алып шыға алмаймыз ғой, күнде жұмыстамыз. Бұрын соңда ол кісінің тәжірибесі болған ба? Балабақшада қызмет еткен бе? Балабақшада қызмет еткен. Еткен. Жақсы. Бұл қаншалықты заңды, Мәдина ханым? Сіз енді құрылтайшысы осындай балабақшалардың. Осылай үйден балабақша жасап. Ата-ананың таңдауы ғой, негізі рухани тәрбие кішкентай балапанның отбасынан басталады. Біз енді балабақша болғаннан кейін ол ақ пен қараны білім жағын оқытамыз. Ең біріншіден ата-анаға айтатыным, бала бақша таңдаған кезде, жаңағы енді мүмкін арзандау болғаннан кейін, антисанитария болмасын. Ең бастысы сынып инстанцияның қорытындысын, өрт сөндірушінің қорытындысын талап етіңіздер. Өйткені менде жақында бір бизнес орталығына 4-ші қабатқа көтерілгем, мына жақ есігіне қарасам, бала бақша деп жазылып тұр. Сонда ойлаймын, 4-ші қабат. Енді балалардың дауысы, бір 30-40 бала. Менің қателеспесем. Иә. Сондықтан енді бір балабақша ондай биікте орналаспау керек па? Биік қабатта? Міндетті түрде ол қалай рұқсаты 1-2-3 қабатта, мысалы жер үй болса, коттедж болса, онда рұқсат. Тағы да айтамын.
қалай айтсам, теневой дейді ғой, жай ғана ешкімге білдіртпей істеп атқан балабақшалар бар. 10 мың, 15 мыңға алып, сіздер бізге тиіспеңіздер, заң бар, міне предпринимательске, кәсіпкерлік кодекс. Мен жаным ашиды, ата-аналар, ақшаң бұл сіздің балаңыз, сіз қауіпсіздігі үшін балаңыз, бізге сеніп әкеліп отырсыз. Біріншіден біз атана келгенде таныстырамыз. Міне біздің балабақшамыздың санэпидстанцияның қорытындысы соңғы рет осындайда болып тексеріп кетті. Мынау өрт сөндірушінің запасной выход бар дегендей. Сондықтан соның бәрін кім айтқандай әрбір тәрбиешінің медициналық, сосын қандай тамақпен қоректеніп жатыр, қай жерден сертификаты бар ма. Мысалы тексеріс болғанда какаоны ашса, жылы мерзімі өтіп кеткен шығар, мысалы айтамын да. Рахмет, Мадина, жақсы. Бізге қазір скайп байланысы бар деп жатыр режиссеріміз. Заңгер Бағдат Мырза Бану ханымға заңгерлік көмек кеңес берсе деп отырмыз сізді. Қайырлы күн. Бізді жақсы естіп отырсыз ғой? Иә, жақсы естілді. Бағдат Мырза, оқиға енді көрдіңіз бе? Басынан бастап, хабарды. Жоқ, бағдарламаны қараған жоқ. Жақсы, мен қысқаша ғана айтып өтейін. Мүмкіндігі шектеулі баланы тәрбиеші жұлқып, дұрыс емес әрекеттер жасаған. Оны анасы байқаған, сөйтіп бөлек бөлмеге барып, ол кісіні шағымданам деп бара жатқан кезде бөлек бөлмеге кіргізіп, қоқан лоққа көрсетті десе болады, қолын қайырған, аузын жапқан, е? Одан кейін полиция қызметкерлерін үлгеріп өздері шақырған, бұл кісі керісінше оғаш әрекеттер жасады деген сияқты. Енді қазіргі күні балада да, анада да қорқыныш бар. Не істеу керек? Айтыңызшы, полиция қызметкерлерін шақырды, сонда протокол тартылған шығар, түсініктеме алынған шығар, сол протоколда түсініктемеде не айтты, қандай мәлімдеме болды? Полиция қызметкерлерін балабақша жақ бірінші шақырған. Бану ханым емес. Түсінікті. Түсінікті. Бану ханым сол кезде өз уәжін айтты ма? Бану ханым, естіп отырсыз ғой, иә? Иә, иә. Жауап бере қойыңыз. Протокол толтырылды ма? Ол кезде толық есімде жоқ, өйткені мен жаңа айтып өткендей, сол жағдайдан кейін шынында есімді жия алған жоқпын, сол жерде жылап отырдым, жолдасым болды, толтырды ма, ол жағын білмей қалдым, сосын арғарата басқа неге шағымдандым мен. Тегі біз ойладық, сосын жаңа балабақша адамдары өз арасында келіскен сияқты, өйткені бұлай істі жауға болмайды ғой, арғарата қозғау керек етін, олар өз арасында шешкен меніңше. Негізі? Нәтижесі не бітті? Ешқандай не болған жоқ милиция тарапынан. Жаңа біз прокуратураға шағымданғаннан кейін барып, олар үйге келіп кешірім сұрау содан бастап, осын мен кешірім бердім, сонымен қалды ол. Енді не істеуге болады? Қараңыз, сіз прокуратураға жүгіндіңіз, сондықтан тексеріс болды. Тексеріс болғаннан кейін олар келіп сізден кешірім сұрады. Яғни егер кешірім сұрасан, онда ол өздері кінәлерін мойында отыр ғой. Солай ғой. Сізге негізі қазір сол құжаттарын бәрін көтеру керек. Ол қашан болды? Ол 3 жылдай мерзім өтті. 3 жылдай мерзім өтті. Бұл жердегі мәселе бала да, ана да әлі күнге дейін психологиялық бір қорқыныш бар екен. Түсінікті, түсінікті. Айтыңызшы, қазір сол жұмыскерлер жұмыс істеп жатыр ма, жоқ па сол орында? Ол адамдар қазір менің балама қараған бала күтушіні жұмыстан шығарған, бірақ балабақша меңгерушісі жаңа айтып өткендей пенсияға шығып кеткен кісілер сол жерде жұмыс жасайды. Мен ол кісілерді жиі көріп тұрам, біз барлығымыз бір аулада тұратындықтан көріп қаламыз. Сол көрген кезде сол өткен жағдай маған қайталап келіп тұрады, сол маған кішкене стресс. Меңгеруші яғни сол жерде әлі қызметте. Көрген бұл жағдайды. Бірақ бала бақша менге...
Бала бакча меңгерүүчүсү тикелей келип кечирим сураган жок. Мен негизги шагымды сол кисиге жана бала күтүүчүсүнө үстүнө жазган эдим. Бирок сол ишинде жумуш жасайтын башка кишилер келип мен жана кечирим алып солай истеди. Бирок бала бакча меңгерүүчүсүнүн өзү болгон жок бул жерде. Ол киси тыныш гана отурду. Негизи сол мекеменин жумушкерлери эгер олар анык билетин болса, бала катты зорлук көрсөтүлүп жатыр, эмесе корук дегенде кыйнап жаткандай болгондо, алар міндеттүү түрде заң боюнча укук органдарга барып шағымдануу керек. Ол ар жумушкердин азаматтын міндети заң менен карастырылган. Эгер билип отуруп хабарламаса, онда алар акимчилик жоопкерчиликке тартылады. Өкүнүчкө орай 3 жыл өттү дейсиз, 3 жыл өтсөн мында азыр акимчилик шағымдануу мерзими да өтүп кетти. Түшүнүктү. Сол. Бирок болочокта айтатыным, эгер осындай кезде осындай жайт болуп атса, Кудай басып бермесин. Эгер өзүңүз кутуктарыңызды билмесеңиз, заңгерлерге немесе адвокаттарга барып консультация алууга болот. Кызметине жүгүнүүгө болот дейсиз. Я. Казыркы таңда моральдык шыгым алуу үчүн шағымданууга мүмкүндүк бар. Өйткени алар кечирим сурады го. Кечирим сурады дейсиз. Сол кужаттардын баарын көтөрүп карасаңыз, өйткени сиз прокуратурага шағымдадыңыз, ол баары кужатталды. Сол кужаттардын баарын көтөрүп карасаңыз, сизге моралдык зыян келтирген үчүн акшалай талап коюуга мүмкүндүгүңүз бар сотко жүгүнүүгө. Далилдериңиз бар деп ойлойм, сиз айткан боюнча өткөндө прокуратурага жүгүнүңүз, анда сизге колдоо көрсөттү. Ягъни сонун барлыгын далил ретинде колдонууга болот, э? Я, Бану ханымдын жагдайындай бизди көрермен көрүп отуруу мүмкүн азыр. Оларга да осы сиздин айтып отурганыңыз бир кундук кеңеш коюнду. Эгер сондай жайт болуп жатса, жана мерзими асып кетпесен, мисалы, эгер күч көрсөтсөн жана денесине бир жаракат келтирсен, онда ата-анасы сол күнү медициналык мекемеге барып, сол жаракаттардын баарын күбөлөндүрүп, расмдоо керек. Сол расмдегенден кийин туура укук коргоо органга барып, арыз жазуу керек. Ары карай сосын укук коргоо органдар жумуш жасайды, тиркейди. Жана да мекеме, бала бакчанын мекемеси да жумушкерлерди текшерүү керек. Я, болду ма сондай жайт, жок па экен, тергөө жасап көрүү жумуш. Рахмет. Рахмет. Керекті кеңестерді естідік деп ойлаймын. Негізі бір жарым жасар баланы күтушісі ұрған екен. Бүгін ғана әлеуметтік желіде сондай ақпаратты көзім шалып қалды. Оны көршілер естіген екен. Сондықтан осы қоғам болып бейжай қалмай, осындай мінекей заңгерлердің кеңесіне құлақ асайық, сауатты болайық, иә. Бағдат мырза, сізге уақыт тауып, бізбен байланысқа шыққаныңызға ризашылығымызды білдіреміз. Ісіңізге сәттілік, аман жүріңіз. Рахмет. Рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қосып көрейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Айта беріңіз. Сіздің бүгінгі тақырыбыңыз бойынша мен ой қосайын деген едім. Жақсы. Мен үйде отырған әжемін, апамын, үш немере бағып отырмын. Менің айтайын дегенім, жаңағы ең тәрбиешінің ең тәрбиешісі ол апа, әже деп айтқым келеді. Жаңағы қазіргі жастар үйленеді, үйленгеннен кейін апалармен, ата-анасымен бірге тұрғысы келмейді. Сосын бөлек шығады, сосын балаларын қайда баққыларларын білмей, бала бақшаға апарады. Сосын тәрбиешілерге жаңа кінә артып жатады. Сондықтан қазіргі жастарға айтарым, ата-анасымен бірге тұрсын, атасы, әжесі жаңа сол балаларды қарап, күтіп, баптайды. Ең жақсы тәрбиеші өзінің апасы, өзінің әжесі демекшімін. Рахмет.
Өте жақсы. Сосын, Гүлназ, сізге бір өлең арнап едім, соны айтсам болады ма? Аха, енді, я, өкінішке орай бізде уақыт шектеулі, қысқаша болса, оқып бере қойыңыз. Аха, ниетті жүргізетін Гүлназ сұлу, сыйлайды бәрімізге ылғи жылу. Риза болып көреміз біздер, болмайды көрген сайын іштейтін ол. Бағдарламаңыз әрқашан үрлей берсін. Қанаттарыңыз ылғида, ой, қонақтарыңыз ылғида түрлей берсін. Өзіңдей сұлу келіншек жүргізгенде риза болып көрермен көрмей көрсін. Бағдарламаңыз үзілмей бола берсін. Басыңызға бас береке қона берсін. Қонақтарыңыз үзілмей келе беріп, ниеттің іші жақсылыққа тола берсін демек. Ой, рахмет. Бала бағып отырып, өлең шығаруға да уақыты бар әженің. Рахмет, көп-көп хабарласып тұрыңыз. Қандай тәрбие? Тамаша, рахмет. Біздің сарапшылардың арасында мінекей әжемізде отыр. Апа, сіз не айтасыз енді? Расымен, осы бала күтуші дейміз ә, бүгінгі күні. Осы бүгінгі күннің ғана қызметі ғой ол. Бұрындары оған жүгінген жоқсыздар, иә? Немесе тәрбиеші дейміз. Менің айтатын, мен жаңа ана кісімен келсем, мен өзім енді осы немерем бірінші сыныпқа барған кезде, мен өзім қызметтен шығып, енді мен жаңағы күтішуге сенбеймін. Еткен өзім төрт баламды тәрбиелеп, садикқа апарып бәрін жасап жүрдім де. Содан осы немерем оқуға түскеннен кейін мен қызметтен босап, немеремді күтетін болдым. Еткені мен жаңа қызыммен 10 жыл бірге тұрам. Бірақ зейнет жасына шыққан жоқсыз ол кезде? Жоқ, шықтым, шықтым. Бірақ маған істей беріңіз деді, бірақ мен өзім, мен немеремді басқа адамға сенбейтін болғасын, өзім қызметтен шығып, өзім қарайтын болдым. Енді сол немерем қазір 3-ші сыныпты оқиды. Бұл немерем Қазақ ұлттық өнер университетінде оқиды. Түске дейін сабақ оқиды, түстен кейін музыкасын оқиды. Әне, әженің тәрбиесін көрген. Одан мен оны үйге апарып тастаймын да, 4-5-тен солай шығамыз. Одан үйге кіргіземді, ана немереме кетем. Бақшадағы. Өйткені менің жаңа қызым, енді келінім, енді қызым деп айтып жатырмын, ол мен 10 жыл тұрам, ол үкіметке қызмет етеді. Олымда, олар бос айылмайды енді, сұрана берді. Олар да алаңсыз жұмыс істейді. Иә, олар алаңсыз жұмыс істейді, өзім солай шештім. Содан ана ұлды алып келем, сонымен 5 күн мен оқушы болдым. 5 күн сабақ оқиым. Тамаша? Иә. Қошеметтеріңіз? Жаңа енді, жаңа өнерде жүргесін, ана неге барады енді, жаңа конкурстарға неге, онда сенбі, жексенбі де босамайым. Оған да апарам, бірақ келін кейде өзі барғысы келмей ме, енді өзім апарғым кеп тұрады, сол қайта немереме рахмет, бос жүрмейм, әйтір күні бе сол немерелеріммен жүрем. Оған өзімді ерінбейм. Осындай әжелер жасасын себебі енді өкінішке орай бүгінгі күні бала баққысы келмейтін әжелеріміз көп ортамызда, оны мойындау керек, иә, естіп жүрміз, өзіміздің құлағымызбен естіп жүрміз, көзбен көріп жүрміз, иә. Ары қарай енді арнамызға енді қосылған көрермендерге бұл ниет әлеуметтік жобасы екен естеріңізге сала кетейін. Бүгінгі тақырыбымыз бала күтушіге сенесіз бе? Қояр сауалдарыңыз болса төменде көрсетілген телефонға хабарласыңыздар. Ал қазір мен еліміздегі жалғыз ер бала тәрбиешіні шақырамын. Қарсы алайық. Ер Болат. Келіңіз. Гүлше Зира ханым жанына жайғаса қойыңыз. Ер Болат мырза. Қалайсыз, жағдайыңыз жақсы ма? Алдымен сіз туралы аз кем ақпарат біліп алайық. Еліміздегі тәрбиеші қызметін атқарып жүрген жалғыз ер азамат Ерболат Жантасов. Бұл салада 10 жылдан астам уақыт бойы қызмет етіп келеді. Балаларға қазақ тілін тез меңгерту жолдарын іздестірген. Бұл ізденістен кейін Ерболат балабақшаға балаларына үйретуді жөн санаған. Бүгінде ол өз мансабында тынбай еңбек етіп, дәрежелі маман атанып отыр. Ерболат, неліктен бұл саланы таңдадыңыз? Мен студент болған кезінде қазақ тілі әдебиеті мамандығын оқығам. Сол кезде көптеген кітаптарды оқып, сонда мана балабақша жасындағы балаларға қазақ тілін ерекше тез үйретуге болатын. Олар себебі анау губка сияқты ғой, қанша сіңіріп алады өзіне. Сол кезде қазақ тілі мұғалім болып кірген бірінші негізі. Балабақшаға, елге, ауылға барып. Ол кезде жалақы аздау болды, ставка аз болды. Содан соң тәрбиешіні маған ұсынды. Сол тәрбиеші болып, қазақ тілі маманы болып жұмыс істедім. Қанша жыл? Қазір тәрбиеші болып жұмыс істеген 4 жыл.
қазақ тілі маманы болып 6 жыл жұмыс істедім. Қазір 1 жыл балабақша меңгеруші болып жұмыс істеймін. Петропавл қаласында. Бұл өзі қалай екен? Ер адамдардың жүйке жүйесі балаға шыдамайды деп жатады өзі. Бәрібір сіздердің болмыстарыңыз бөлек қой біздерден. Енді негізі өзімнің баламды мысалға тәрбиелеген кезде тек қана әйел адам тәрбиелемейді ғой. Иә. Ол үйде ғой, өз балаңыз ғой. Енді жұрттың балаларды өзім бала сияқты қарау керек жұмыс тамаша. Жұрттың баласын өз баласындай көретін азамат. Рахмет. Қатты қуантып отыр енді расымен ер адамның рөлі бар ғой енді ол тәрбиеде, иә? Қазақы тәрбиеде. Негізі басында қиын болған шығар балалармен жұмыс істеу. Негізі басында қиыншылық тудыратын ата-аналар басында сенің кереметтер адам келгесін. Көп. Ата-аналар сенің кереметтер. Иә, қалыптасқан дүние ғой, айлада адам баланы тәрбиелеу керек деген сияқты. Но бірақ олардың алдында өзің жұмысыңмен дәлелдейсің. Неше түрлі сайыстарға шығарасың балаларды. Мысалға енді әр педагогтың өзінің планы болады, сол планға сәйкес ұйымдастырылған оқу қызметтерін өткізесің. Сосын жұмысыңды көрсетесің дейсіз. Көрсеткенін, содан кейін ата-аналар. Сөйтіп сеніміне кірдіңіз, иә, ата-аналардың. Иә, құрметтейді. Сыйлайды, ер адам сондай жұмыс істеп жатыр. Жақсы. Бізге жарнаманың уақыты келді деп жатыр. Құрметті көрермен, қазір аз уақыттан кейін сіздермен қайта байланысқа шығамыз. Жалпы бала күтушіні тауып беретін агенттіктердің құны қанша? Оны да білетін боламыз, сондықтан арнадан ауыспаңыздар, бірге болыңыздар. Арнамызға енді қосылған көрермендерге қайырлы күн. Бұл Ниет әлеуметтік жобасы. Біздің бүгінгі тақырымымыз «Бала күтушіге сенесіз бе» деп аталады. Хабарласқан көрермен бар екен, қосып көрейік. Қайырлы күн. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Өзіңіз таныстырып өтіңіз. Мен Алматы қаласына хабарластырмын. Есімім Айгүл болады. Тұрмыстамын. Бір ұлым бар. Мен сұрайын дейін. Дауысыңыз естілмей кетіп жатыр. Бар ма байланысты? Бізде бүгін ауа райына байланысты ма, өзі не себепті екенін білмеймін. Бұндай жағдайлар бізде өте-өте сирек болады. Байланыс үзіліп жатыр, өкінішке орай. Бұған біздің кінәміз жоқ. Құрметті көрермен, тағы да хабарласыңыз міндетті түрде. Техникалық ақаулар деп ойлаймын бұл. Жақсы. Ерболат мырза, сізбен әңгімемізді жалғастырайық ары қарай, иә? Ең бір қызықты оқиғаңыз балалармен болған, есіңізде ме? Есімде. Неге жаңа кірген кезім балабақшада. Сосын балалармен далаға серуенге шыққан кезімде ата-аналар келіп, бұл кім, не қылып жүрсіз мұнда дейді менен сұрады. Сонда кімнің ата-анасы боласыз деп, иә. Сол кезде сонда есімде қалған. Қолыңыз болса ата-анасыз ба деп па? Иә, иә, кім деп. Ал енді сол балалардан ұшуынан бір шаршаған кезіңіз болды ма? Жоқ. Мүмкін сізді ашуландырған шығар. Әр педагогтың біздің мұғалімдердің әдейі арналған жоспары болады таңертеңнен бастап, циклограмма деп аталады таңертеңнен бастап, кешкі сағат 6-ға. Ол жерде ашуға орын жоқ дейсіз ғой. Орын жоқ. Егер де сол жоспарға сәйкес жұмыс істесеңіз, уақытымен. Онда жоспарсыз жүрген тәрбиешілер екен ғой бізде ашуланатын, балаларды шымшитын, ұратын, иә? Жақсы. Ал ұжымда қалай былай? Әріптестеріңіз қалай сізге қарайды? Жалғыз ер адамсыз. Барлық жаңағы 7-ші мамыр күні сый-сияпаттың барлығы сізге көрсетілетін шығар. Ал 8-ші наурыз күні қиындау болатын шығар. Енді жұмысымды жаңа бастаған кезде үлкен енді әйел адамдар, әріптестерім мені қолдап, ер адам балабақшаға кел деп көмектесуге тырысатын. Енді қазір кезде меңгеруші болғандықтан енді сыйлайды ер адам деп, жалғыз ер адам болғандықтан. Қазір әжептеуір бастық екенсіз ғой. Жақсы. Жалпы осындай бүгінгі таңда, иә, мектепте болсын, ұстаздардың арасында, иә, балабақшада болсын, тіптен сирек жағдай ер азаматтар көрінбейді. Ерболат секілді бізге тәрбиеші ұстаздар қоғамға өте қажет қазір. Қазір үйдегі баланы да, балабақшадағы, мектептегі барлығын әйелдер тәрбиелеп жатыр да. Сондықтан ұл балдарымыз қыз теке, қыз мінезді,
жаңағы ер балаға сәйкес мінезі жоқ, бір майысқақ деп ата-аналар жаңағы өкпелеп кімнен көрерін білмей жатыр. Біздің мектепте оқыған кезде 40% ер адамдар. Маған география, биология, тарих, математика барлық пәннен ер адамдар берді, ер ұстаздар. Енді ер адам тақтаның алдында сабақ беріп тұрғаннан кейін ол мүлде басқаша әсер етеді балаға. Қазір біздің қоғамда кілең әйелдер жүрмізді, ол бір жағынан бізге кері әсерін тигізді. Бәрі келеді жатқан әйел дейсі ғой. Балалар, енді кішкентай балалар, ер балалармен ерекше бізбен ойнағанда олар қызығып ойнайды, мысалға. Ойын өткіземіз ғой сол кезде. Әйел адамға ана ретінде ғана, ер адамға әке ретінде сыйлап, әкені құрмет дейді ғой әр отбасында. Сөзге тоқтайды, балалар? Тоқтайды, қазір жігіттер әскерге барудан қашат, қалай қашпайды, енді кілең әйелдің ортасында жүрсе, әскер деген ол ойында да, миында да, санасында да жоқ. Кілең ер адамдар болады десе ме? Ал енді сабақ берген мұғалімдер, қоңырау арасында болсын, сабақта болсын, бұрын әскерде болған қызықтарын айтып, ер балдарды сабақ кезінде бір тартатын, тарихтан болсын, географиядан, бір мысалы, Шешенстанды оқытса, мен осы жерде әскерге бардым деп жаңа географияның алайы, биологиядан. Түрлі-түрлі ата-аналар да бар ғой, алдарыңызға келетін меңгерушімін деп отырсе, иә, әйел азаматшалар, біз сияқты жас келіншектер келеді алдыңызға, иә. Енді жасыратын жоқ, неше түрліміз қазір, мінезіміз әртүрлі, барамыз, шағымданамыз, бұрындағыдай үнсіз кету деген жоқ, иә, өзіміздің құқығымызды айтамыз. Осындай жағдайда келеді ғой алдыңызға неше түрлі ата-аналар, иә. Қалай жұмыс істейсіз олармен? Енді жұмыс істегенде бірінші балабақшаға алған кезде жиналыс өткіземіз ғой, жаңа ата-аналар келген кезде сол кезде түсіндіріп өтеміз басында. Содан түсіне қоямын ба бәрі? Жоқ, балабақшада мысалға, егер де үйге барып айта берсе, тәте ұрса, тәте үйте, тәте ұрысты ма дегенде, балада сол қалыптасады да, тәте ұрысты деп айтады. Егер де тәте жақсы ғой, тәте күшті ғой деп айтса, ол үйге барғанда енді тәрбиеші жағына жақсы айтады сол жерде. Сол мен көбіне шешуге тұрсамыз, бұндай сұрақтар болса, топтарда қазір камера бар орналасқан, қараймыз, мен көреміз, егер бір сұрақ түсіп туып тұрса. Ал тәрбиешінің тарапында мысалы оғашқылықтар байқасаңыздар, әлгі камера арқылы, ондай кезде қалай жұмыс жүргізесіз? Бізде мысалға ұстазды тәрбиешіні жұмысқа алған кезде бізде жаңа айтып өтілді ғой, үш айлық срок беріледі, не испытательный срок орысша айтқанда. Сонда қарап отырамыз, сынақ мерзімі қарап отырамыз. Егер де жұмысқа кірген кезде бірінші сөйлесіп аламыз, қандай себеппен кіріп жатқанын, алдындағы жұмыс істеген орнынан звондап білісіп отырамыз. Түсінікті, жақсы. Дәл қазір бізде скайппен байланыс бар екен. Бірнеше жылдан бері бала күтуші болып жұмыс істейтін Мөлдір есімді кейіпкеріміз скайппен байланысқа шықты. Рахмет. Мөлдір, қалайсыз? Саламатсыздар ма? Ал бүгін дүйсенбі, жұмысыңыз қызып жатыр ма? Әрине. Бүгін біз енді бала күтуші тақырыбы туралы айтып жатырмыз ғой. Я әрине, естіп тұрмын. Қазір мен екі қыздарға қараймын, жасы бір жас, екі ай. Көп болған жоқ қарап жатқанына. Бір төрт айдай болды. Ал өзімде қызым кішкентай балабақшаға барады. Ол қазір өзіме жұмысым ұнайды. Сіз барып қарайсыз ба үйге, әлде өзіңізге әкеліп тастай ма? Барып қараймын мен. Балам ақылы садикке барады, жасы әлі екіге толмаған. Мен барып қараймын, 9-дан 6-ға дейін жұмыс уақыты. Маған ыңғайлы қызымды балабақшадан алып келуге. Енді қазір көп адамның бала күтушіге көңілі толмай жатады, иә? Оны естисіз ғой өзіңіз. Сіздердің де ата-анаға айтарыңыз бар шығар. Менде бір рет болған, одан басқа жақсы адамдар кездескен, етіме қарай енді. Біріншісінде енді агентство арқылы емес, жай былай жарнама арқылы барған болатын, газеттен қарап жұмысты деп. Сол кезде 6 ай істедімді, одан келесі айларында 3 айдай маған айлық бермеген екен, мен сосын өзім айттым, әрі қарай жалғастырамай деп өз еркіме кеткен болатын. Тек айлыққа байланысты ғой, бұл? Ал қосымша жұмыс беріп, мысалға үйді жинай салыңыз, тамақ пісіре салыңыз.
Екінші бір жағдай болды. Ол кезде екі айдай қараған болатын, мен Астанаға келген кезімде оқуды бітіріп. Ол кезде баланы негіз асырап алған екен де, ол қызды үш жылда сөйлей алмай, памперспен жүретін, сол кезде мен көп жұмыс істеу арқылы ол қызды сөйлеткіздім, кәдімгідей памперсінде шештірдім. Сосын көп еркелететін оны, өзім жаным алыпты. Оказывается, ол үйде еркелетпейді екен да ол балам. Кейін мен жұмыстан қайтқан кезде оны соғады екен өздерін, ана мамаларын, әжелерін. Сосын маған айтады, сен үйтіп еркелетпе, қошақаным, ботақаным деп айтатын маған. Сосын мен айттым, мен шын жақсы көрсем, олай не істей алмай, мен бар жұмысымды солай мейіріммен атқарамын дедім да. Сосын если сіздер келіспесеңіздер, жарайды деп өз еркіммен де босаған уақытым болған жұмысты. Албай қосымша жұмыс істеткен кездер болды ма сізге, қожайындар мысалы үшін тамақ пісіре сал, үй жинай сал деп? Жаңа басында айтып кеткен кісіде болды енді. Туыстарын, балаларын әкеп тастайтын, соған қарайтын. Ана қыздар үлкенірек болды да мектепке баратын, мен ол сабақтарына қарайтын, күтімдеріне де қарайтын. Сонымен қазір боссың ғой, балалар мектепте ғой деп ана кішкентай бөпелерін әкеп тастайтын еді. Қосымша ақы төлейтін бе еді? Басында жарайды деп кеттім, кейін оған ақы төлемейтін. Кейін соңында айтқан болатын, ешқандай ақы төлемейсің, не алмайсың деп ұжыммен басқа жұмыс табамын деп айтқан болатын. Жарайды, жақсы. Сіз енді ата-аналарға қандай ақыл кеңес бересіз осындай? Бала күтушінің қызметіне жүгінетін, сіздермен қарым қатынасты дұрыс орнату үшін? Мен ойлаймын, бір жағынан келсем, өйткені мысалы қазіргі кісінің үйінде істеп жүргенде үлгере алмайды да, бір тұңғышы неге садикке апарады, егіздерде енді үлгере алмай жатады. Мен балаға қараймын, қалған тірліктерді өзі істеп атады, мен балаға қарап отырған кезде. Оған келсем, кейде енді бір ата-аналар болады ғой, бар мүмкіндік болса да балалары мені айналыспай, өздері қарамай, бала күтушіге қалдырып қойды. Тағы бір оқиға болған болатын, ол кісі бір айлап кететін да Дубайға. А мен бір ай жүр кішкенде бөлмемде отыра беретін. Алтайлық бала, ол кейде ай арасында ауып та қалатын. Сол кезде дәрігерге айтады, дәрігер бізге несін дәрілерін жазып бер, солай беріп отырып қарап отыра бердім. Ал ондай кезде мен ойлаймын, ондай кезде баланы қалдыруға болмайды. Ондай мамасы жанында болу керек, біз енді көмекші ретінде жүрміз керек сияқты. Сонда сізге бір айлап тұрып тастап кетіп қалады, бала сағынатын шығар ата-ананы? Бір айлап тастап кеткен уақыттар болды. Иә, солай болған, бір айлап тастап кеткен. Мен ол кезде тұрмысқа шықпаған, енді бірінші рет болатын, сол кішкентай бөпеге қараған болды. Жақсы, көп рахмет сізге. Құнды кеңестеріңізді естідік, тәжірибеңізбен бөлістіңіз. Рахмет, жұмысыңызға береке берсін Алла. Жақсы, аман болыңыз. Бұл тараптың да пікірін білдік. Қазір бізге өкінішке орай тағы да жарнама уақыты. Кезекті жарнамаға бермес бұрын қызықты эксперимент болатын айтып кеткім келіп тұр, сондықтан біздің арнамен бірге болыңыздар. Қайырлы күн құрметті көрермен, бұл Ниет әлеуметтік жобасы. Бүгінгі тақырып бала күтушіге сенесіз бе деп аталады. Бала күтуші табуға көмектесетін арнайы агенттік ашқан Тоғжанды студияға шақырайын. Тоғжан, келе қойыңыз. Нәжерге жайғасыңыз. Қош келдіңіз. Тоғжан, сізбен әңгімемізді бастамас бұрын алдымен тілшер дайындаған экспериментті көріп алайық. Әрбір атана өз перзенті үшін мейірімді, білімді және жауапты бала күтушісі болғанын қалайды. Бүгінгі біздің шақыратын бала күтушіміздің іс-әрекеті қалай болады екен, бақылайық. Сағат маған негізі бірде керек, мен қазір шұғыл жұмыстарым бар еді ғой. Екі сағатқа. Қарсы, жақсы. Бүгінгі экспериментке көмектесетін менің кейіпкерлерім бүгін Еркеназ және Аяжан. Аяжан бүгін бізде бұзық қыздың рөлін сомдайды.
Еркеміз, менің қызымның рөлі сондайтын болады, Аяжан. Бүгін біз няня келет саған қарауға. Няняның шыдамдығы қаншалықты екенін көрейік, иә? Сен бұзық қыздың рөлін сомдап көр. Келістік па? Иә. Қызықты эксперимент екен, расымен. Олар ақысына сағатына 2000 теңгеден, иә, 2 сағатына 4000 теңгеден алдар қайсысы. Бірақ енді біреуі қарым-қатынас жақсысы, екіншісі жаңағыдай жүйкесі шыдас бермей жатқанын байқадық. Расымен өзімді де сол кісінің орнына қойып көріп жатырмын. Енді ай, біреудің баласын бағу қолымыздан келмейді ау. Жақсы, Тоқжан, енді қош келдіңіз, сізге ойсайық. Сіз бала күтуші тауып беретін агенттік аштыңыз, е? Солай деп айтуға болады, бірақ енді осы былтыр көктем айында өзіміз абысының екеніміз, жаңағы өзіміз декретте отырған ана болып, енді немен айналыссақ болады, немен айналыссақ болады деп көп ойлана келе, енді осындай шешім қабылдадық. Мүмкін енді біз сияқты жас қыз келіншектер көп, мысалға ағылшын тілін
үйренгіз келетін, немесе жаңағы машина айдауды үйренгіз, сол кезде басын, енді әртүрлі жағдайлар болады, мысалы, кейбірлерде енді апа әжелері мүмкін қасында жоқ шығар. Сонда енді қыз келіншектерге енді көмек ретінде сонда ниетіміз болды да. Жақсы, сіз туралы шағын ғана бір сюжет көріп алайық. Жақсы. Менің есімім Тоғжан, жасым 30-да. Тұрмыс құрған, екі балам бар. Аналардың мәселесі ол жаңағы баламды 1-2 сағатқа кімге қарата тұрсам деген сұрақ болады. Осындай жағдайда біз няня на час деген сағаттық няня қызметін көрсететін сондай бір агентство сияқты ашқымыз келді. Ол кезде осындай тақырып онда онша көп болған жоқ, осындай агентстволар немесе тағы да басқа кәсіпкерлер ізденісте болдық. Инстаграм парақшасынан Алматы қаласынан мені Елена деген ханымды таптып, сол кісімен таныстық. Ол кісімен танысып жаңағы ақылдасып, ол кісі содан кейін франшиза сататын болды басқа қалаларға. Ұнаттық та сол кісіден франшиза сатып алдық та осылай айналыса бастадық. Бір жылдай болады енді наурызда. Офис енді әзірге қажет етпейді, себебі көбіне ол онлайн жұмыс болғандықтан біз клиенттерді де жаңағы няняларымызды да онлайн табамыз, енді 21-ші ғасыр болғандықтан, бірақ та келешекте енді қойған мақсаттарымызға байланысты осы тек қана почасовой няня ғана емес, және де почасовой садик деп айтып жатамыз. Сол садикті жүзеге асыру үшін жаңағы почасовой ойымыз да бар. Тоғжан, абысының екеуіңіз аштыңыздар иә осы бизнесті? Алматы қаласынан осындай бизнестің франшизасын сататын бір Елена деген кісімен балансқа шығып, сол кісіден франшиза сатып алдық. Яғни ол франшизада жаңағы нянямен қандай келісім шартқа, қандай документтерін алу керек, ол няня жаңағы күтуші тұтынушылармен қалай сөйлесу керек, жаңағы тұтынушылармен қалай сөйлесу керек, қандай сайттардан іздеу керек, соның бәрін мәліметтер жаңағы кіреді жаңағы франшизаға. Түсінікті. Сонда талаптар қандай? Бала күтушіні қандай талаптар бойынша жұмысқа қабылдайсыздар? Енді ең бірінші талап ол денсаулығы, жаңағы бүкіл медициналық справкалары, жаңағы флюра деп дейміз, жаңағы жеке куәлік, соның копияларын бәрін алып, онымен жаңағы келісім шартқа отырамыз. Және де екіншісі ол жаңағы айтамыз ғой, безопасность, қауіпсіздік. Қауіпсіздік жағынан енді ол қалай кепіл бере алады. Мысалға біз жаңағы бір белгілі бір мезгіл береміз. Яғни ол бір ай емес, бір апта емес, ол өзіне байланысты, ол он жаңағы положительный отзыв жинау керек, мысалға. Біз міндетті түрде сол клиенттермен положительный отзывты алу үшін енді хабарласамыз, бәрін сұраймыз, қалай болды, қандай мүмкін сіздің жаңағы айтамыз сомечание ескертулеріңіз бар. Жақсы, сағаты қанша сіздің? Ең 1200, ең басында 1000-нан бастадық, себебі енді бастамасы ретінде. Бірақ енді агент қанша пайызын алады? Енді бір 20-30 пайыз ғана шығар, себебі енді бұл біздің негізгі табыс көзіміз емес, сондықтан бұл. Ал сіздерге қызметке орналасатындарда тұрақты емес қой жұмыс орны, иә? Басқа жұмысы бар, иә? Иә, біз енді бұлай бақылауымыз бойынша, иә, көбіне қосымша жұмыс ретінде іздеп жүрген ата-аналар оған қалай қарайды? Ата-аналар жақсы қарайды, көбіне мысалға той томалаққа немесе жаңағы ойын сауық орталықтарына барған кезде, немесе қонақ келіп қалған кезде жиі сондай болып тұрады. Яғни және де біздің бір талабымыз бар, егер де бір жарым жас болмаса балаға, міндетті түрде ата-анадан сұрайтынымыз, ата-ана қасында болсын деп. Солай екен. Енді көбіне неше сағатқа тастайды? Көбіне 3-4 сағатқа. 3-4 сағат.
Енді орташа есеппен алсақ, үш төрт болады. Жақсы. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қосып көрейік. Қайырлы күн. Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіздер ме? Сіздердің бағдарламаларыңызды көріп отырдым, өз пікірімді қалдырайын дегем. Жақсы. Мен де Алматы қаласында 6 жыл няня болып жұмыс істегем, агентство арқылы барып. Айтайын деген пікірім, агентстволар өте көп, бірақ соны ата-ана дұрыс таңдай білу керек. Және ең бірінші ата-ананың өзі психолог болу керек деп ойлаймын. Баласына қарауға қандай қыз келіп тұр, немесе қандай үлкен кісі келіп тұр. Агентстволардың, мысалы мен көрдім, жақын шет мемлекеттерден келіп жатқан қыздар болды. Мен сондай қыздарды алмаса екен деймін. Неге? Өйткені мен толық айтпай қойын, бірақ олардың мысалы денсаулығы, қандай жағдайда келді, психикасы қандай, мысалы біз білмейміз ғой, олар өтірік айтып ма, шын айтып ма, пропискасы, тұрақты мекен жай болмағандықтан, ондай адамдарды алудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Өзім 4 жыл бір балаға қарадым, әлі күнге дейін араласамын, жақсы, может, менің де бағым шығар жақсы кісілердің кездескені. Садиктер жөнінде де айтайын дегем, қазір садиктер частный өте көп. Мемлекет тарапынан соларға қадағалау болса екен деймін, өйткені барлығы мысалға аз зарплата береді да, няньялары да, оқытушылары да көп ауысады. Сапалары өте төмен, сосын баланың психикасына ол өте әсер етеді. Сол үшін садиктерге жақсы қадағалау болса екен деймін, және агентстволарды таңдағанда ата-аналардың өздері ең басты психолог болу керек деп есептеймін. Рахмет. Ойыңызды тиянақты жеткізіп жатсыз. Өте нашар деп айта алмаймын. Няньялар ең алдымен баланы жақсы көру керек. Жақсы, жақсы. Рахмет, рахмет. Келесі жолы сізді осы тақырыпқа байланысты сарапшылыққа шақырамыз ау деймін. Жақсы. Құрметті көрермен, бұл Ниет әлеуметтік жобасы. Бүгінгі тақырыбымыз бала күтушіге сенесіз бе деп аталады. Қазір арамызға 36 жыл тәрбиеші болған Күлзайра апай шақырамыз. Келіңіз апай. Мәжеге жайғаса қойыңыз. Отыра беріңіз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Апай 36 жыл аз емес. Қазір енді зейнеттесіз ғой? Жоқ әлі. Әлі қызметтесіз? Әлі қызметтесіз. Жақсы. Істеп жатырмын. Сіз туралы шағын ақпаратты көріп алайық. Менің аты жөнім Күлзайра Әбітайқызы. Мен қазір 57 жастамын. Бала бақшада мен уже 36 жыл жұмыс істеймін. Арқалық қаласында бет колледжді бітірген бірінші. Одан кейін мен Евразийск университетте оқыдым. Соны бітірдім бүшейін. Мамандығым сол не ғой, тәрбиеші. Бұрын ата-аналар түсініксіздікпен қарайтын бізге. Ал қазір тәрбиешілерге ата-аналар олай қарамайды, өйткені олар жастар түсінбейді қазір. Балаларына бір дауыс көтерсе, ол сразу резко қабылдайды. Ол бірдеме түсініп айтқым келеді, мысалы, бала былай істеді, былай істеді, кішкене бұзықты болды деп нетсең, ол сізден де зависит деп шығады. Мысалы, кейбір ата-аналар соны үйде де тәрбиелеп, екі жақтан тәрбиелесе, балалар сонда жақсы өсер еді деп ойлаймын. Жақсы, Күлзайра апай. 36 жыл бойы талай балаларды көрдіңіз, талай ата-ана алдыңызға келді, иә? Салыстырасыз, жаңа сөзіңізден де байқадық. Неге бүгінгі күннің ата-аналары бөлек? Білмеймін, бұрын. Бұрын енді екі жақтап тәрбиелейтін еді ғой. Ата-ана да тәрбиеші де енді жаңандай замечание айтқан кезде ата-ана қабылдап баласын үйрететін үйде. Қазіргі жастар ондай емес. Қазіргі жастар өзіңе наоборот ақыл айтады. Ақыл айтады. Сол не себепті біз ақыл айтқыш болып кеттік? Міне жаңа енді мен ойлаймын, үйде үлкен кісілер болса, тәрбие беріп отса ондай болмас еді деп ойлаймын. Үйде үлкен кісі болмаған соң бәрі бетімен кеткен дейсіз ғой. Тәрбие енді отбасынан ғой. Отбасы қалай тәрбие етеді, бала солай өседі ғой. Ал енді не бір оқиғаларда болған шығар осы 36 жылдың ішінде? Талай оқиға болды. Есіңізде бар ма? Иә. Болды енді. Бала өтірік жылай береді де, үйіне барып апай ұрсады дейді. Өтірік жылайды.
еркелеп жылайды. Ерке болды о бала. Еркелігінен сонда үйге барып апай жылайды. Оны қалай шештіңіз ол мәселені? Қалай дәлелдеп бердіңіз? Видеокамера бар ғой бізде. Өтірік істеп жатыр деп па? Видеокамерадан көреді ғой. Солай шешілді. Сонда кезде ата-ана өзі кешірім сұрай ма баласы үшін? Сұрады, кешірім сұрады. Өйткені өз баласын өзі білді. Оны кешірім сұрағанда анасы емес, әкесі кеп сұрады. Кешірім. Мен жолдасымдікі дұрыс емес, осылай істегені. Кешіріңіз деп. Содан кейін басқаша қарайтын болды, басқа көз қарасы болды. Мен енді бір оқиға естідім, осылай әкесі балтамен балабақшаға келіп, қоқан лоққы көрсетті, мысалға тәрбиешіге. Менің балама ұрыстың, қол көтердің деген сияқты. Осындай оқиғалардан кейін тәрбиешілердің көңілінде түсіп қалатын шығар? Әрине түседі. Әсіресе біздер түсінеміз, оны түсіндіріп айтамыз, ал жастар қазір көрмейді ондайға. Сразу жұмыстан шығамыз деп тартып отырады олар. Ондай ұрыс керісті көрмейді ол жастар, түсінбейді. Сондықтан олар шыдамайды қазір жастар. Осындай жақтан сіз екі жақты да тең қарап, сондай бір екі ортада бір қызмет атқарасыздар ғой. Қиын болмай ма? Осындай кезде көбіне мысалға ата-ана жақ дұрыс болып шыға ма? Әлде сіздердің қызметкерлеріңіз? Жоқ, қызметкерлерден көбінесе болмайды ғой, көбінесе қазір ата-аналар. Сіз солардың сөзін сөйлейсіз, ата-аналардың. Иә? Себебі заң солай. Көбіне жаңа баланы ұрмау керек дейді, естіп жатырмыз ғой енді. Түкіріп жатса да тіпті шыдап отыра береді дейді. Жоқ, шыдауға болмайды, оны түсіндіріп айту. Соның кесірінен тіпті жұмыстан шығып кетіп жатқандар да бар. Шыдауға болмайды ғой, дұрыс емес қой енді педагог. Жақсы болады мырза. Деген заң қабылданып жатыр, педагогтардың мәртебесін көтеріп жатыр, штраф салады егер де балағаттап тәрбиешіге солай жаңа қоғам лоққы көрсетті деп жатсыз ғой бір жерде, сондай жағдайлар болса. Ата-аналар қазір ата-аналардың өзгеріп кеткені жаман талабына. Қазір ана неше түрлі интернет нелері бар. Сонда шығарып қояды, ана баланы ұрды, мынаны соқты. Енді қазақша айтқанда бір құмалақ боқ, бір қарын майды шірітеді дейді ғой. Сондай жағдай болып тұр ғой. Ана ата-аналар көреді де, келіп тәрбиешіге несін білдіргісі келеді өзін. Ата-аналары бақытты жандар, өйткені біз енді тәжірибе аламыз. Мен Францияда, Италияда болдым балабақшаларда. Микрофонға сөйлеңізші, Мадина ханым. Біздің ата-аналарға айтам, бақытты жандар, өйткені балалары өте балабақшада, қалай айтсам, өзін-өзі аша біледі, ұйықтайды, тамағын ішеді. Мен мысалы тәжірибе ретінде Европада болдым, иә, бір жылы Францияда, бір жыл Италияда. Олардың балабақшалары мүлдем бөлек. Бала таңертең алып келеді, 1000 евро төлем ақысы, 1000 евро, иә. Содан кейін бала сабақ оқиды, сол жерде орындықтың үстіне жата салады. Вот болды, төсек, матрас. Иә, Америкада да тура солай көрдік. Сіз Америкада тұрдыңыздар ғой өздеріңіз, сондай тамақтары өздерімен әкеледі, немесе бір түскі асқа алмасымен бір фруктысын береді, болды. Балабақшалары күндіз үште алып кетеді. Сондықтан мен ойлаймын, біздің мемлекет тарапынан болсын, жекеменшік балабақшалар, енді қазір мемлекеттік балабақшалардың кем болмайық деп біз де өз дәрежемізді көтеріп жатырмыз. Біз таңдаймыз ғой жүріп, ана жердің тамағы жақсы, мына жердікі онша емес деп қойып, иә? Шіркін сол шетелге бір екі жібер баса соларды. Және де бұл бар, мысалы мен, сіз меңгерушісі әйір болады, мен меңгерушімін. Бізде менің балабақшамда 100 бала, 100 анасы бар, 100 анасы бар, 70 әкесі бар, енді 100 әжесі бар деген, 500 адамның көңілін табу, өте қалай айтсам енді, олар қарамайды сағатқа, түнгі 12-де звондайды, неге Сашамды Дамир түрткілейді дейді, мысалы олар ата-аналар, оларға уақыт барысы, сондықтан енді. Енді ата-аналарға кішкене сабырлық. 36 жыл тәжірибеңіз бар, иә? Бір айтар ойыңыз бар шығар, осы ата-аналарға тоқтау айтатындай. Осындайды жаңа жабылып тұрып, тіпті жандарына адвокаттарын жинап келеді ғой, мысалы үшін. Иә, сондай, міне сіздің мына тәрбиешіңіз осындай деген сияқты. Департаментке барам қазір. Қандай ақыл кеңес бере аласыз ондайларға? Бізді көріп отыр қазір барлығы. Сабырлы болу керек, төзімді болу керек, түсіністікпен қарау керек тәрбиешіге. Тәрбиеші бәрібір де өз баласындай қарайды. Өз баласын ұмытып кетеді, мысалы мұғалімдер қарамайды өз балаларына. Ойбай анау бала деп, мысалы мен өзім сондай, мен анау қасымдағы балаларды, 30 баланы өз баламдай көрем. Дұрыстап тәрбиелесін үйде де, ойлаймын. Жан жақты қарасын. Баланың жетістігі
мысалы тәрбиешінің абыройы және балабақшаның абыройы. Егер де менің балам ана балабақшада сондай-сондай білім алды, егер де қатыстырып отырамыз ғой әртүрлі сайысқа, оны ортаға шығарамыз біз балабақшада. Жай жүрген жоқпыз ғой. Ертең мектепке барғанда өздерін қысылмай, өзін ұстау біледі балабақшаға барған балалар. Менің ойымша ата-аналар көп жерде қателесетін де жағдайлар болады. Тәрбиешілер сұрағын балабақшадан жан-жақты үйренеді ғой бала. Тәрбиеленеді. Мысалы, тәртен әкеп ұстайды, үйде жемейді, қашаларын жейді. Ол денсаулықта мысалы пайдалы. Иә. Әбетте ұйықтайды, тәртен сабағын оқиды, серуенге шығады. Оны бәрі не ғой? Жемісші деген жемісші деген витамині болады, сағат онда витамин береді мысалы. Иә. Бассейн бар қазіргі балабақшаларда, иә? Да. Баламен жұмыс істейсіз, оған қоса отчеттарыңыз бар ғой, басыңызды көтермейді. Қағаз басылық планымыз бар. Иә. Семинарымыз бар. Жақында мінекей республикалық семинарға дайындалып жатырмыз, 7 февральда болады. Соның бәрі нагрузка ғой, тәрбиешіген нагрузка. Баланы тәртіпке үйретеді. Таңғы келгеннен бастап, қабылдаудан бастап жаттығу бар. Ана таңғасы бар, ұйымдастырылған оқу қызметі бар, сосын ойын уақыты бар, серуенге шығатын уақыты бар. Енді айта берсек, кешке таңғасы. Кейде бір 3-4 күн демалып қалып жатсақ мерекелерде, иә? Иә, өзіміз әбіршіп кетеміз. Қашан басталады екен мына балабақшалары деген сияқты, иә? Жақсы, біздің тағы да бір редакторлар дайындаған сюжет бар екен, соған кезек берейік. Қайғылы оқиғалар орын алған 19 жыл. Балалар тәрбиесі бойынша үздік мемлекеттер рейтингінде Қазақстан 73 елдің ішінен соңғы орынға жайғасты. Бұл ақпаратқа келіспейік десек, ғаламтор беттеріндегі мынадай жаңалықтар жан түршіктіреді. Шымкентте 3 жасар қызды балабақшада жыныстық қатынасқа итермелегені мәлім болды. Сондай-ақ Теміртауда жылаған сәбиді тұншықтырған балабақша тәрбиешісі видеоға түсіп, сот ісіне дейін бар. Жақында ғана Қарағанды облысында бала күтушісі 3 жасар қыз балаға бірнеше рет пышақ сұғып, мерт қылған. Бұл орын толмас оқиғалардың орын алуының бірден бір себебі тиісті ережелердің сақталмауынан болып жатады. Заңымызда тәрбиелеу білім беру процесін қамтамасыз етуде мектепке дейінгі ұйымдағы әр балаға алдымен мыналарға кепілдік беріледі. Біріншісі, оның өмірі мен денсаулығын сақтау. Екіншісі, оның қадір-қасиетін қорғау. Үшіншісі, дене, моральдық немесе психикалық зорлықтың барлық нысандарынан қорғау. Төртіншісі, оның шығармашылық қабілеттері мен ынтасын дамыту. Ал бала күтушіге жүгінер алдында ата-аналар міндетті түрде оның медициналық карта, сотталмаған жөніндегі растама құжаты, сұхбаттасу барысында оның өзі туралы көбірек мәлімет беруін өтіну, бала күтушісінің біліміне мән беру, ситуациялық сұрақтар қою арқылы түсіне алады. Енді жаңағыдай ғой, бір құмалақ бір қарын май шірітеді деп, иә? Расымен. Енді мұқтаждық бірінші жаңа мысалдардың бәрін қарап отырсақ, екі жағдайда қазір бала күтушісіне зәру, иә, аналар. Бірінші жаңағы ақшасы көп, мен өзімді қарауым керек, мен өмірім өтіп баратыр деп жаңағы бір айлап Дубайға кетіп қалатын қалтасы қалың әйелдер баласын тәрбиешіге береді де, сол няня қарасын, сол өсірсін дейді. Екінші жағдайда жаңағы кейіпкер секілді ақша табу керек, өмір сүру керек, баласын асырау керек. Осы екі жағдайда ғана бала бақшаға дейінгі балаларды бала күтушісін алуға мәжбүр. Екі жағдайда. Және мен жерде әжелер отыр ғой, айтайын сіздерге, бізде қазір әжелер институты деген мүлде жойылып бара жатыр. Баланы әже бағудан қалды қазір. Сіз отырсыз ғой, сізге үлкен рахмет. Қалада тұрып баланы қарайтын әжелер өте сирек. Біз мысалы әжеміздің қолымызда өстік, балабақшаны көрген жоқпыз, есігінде тесігінде ауданда тұрсақ та. Әжеміз арқасына салып алады, қонағына барады, тойына барады, қасына ертіп жүреді, ертегісін айтады. Қазіргі әжелерге не көрінген сонда? Қазіргі әжелер енді білмеймін ғой. Мына кісілерде сұрап көріңіз, бала бағам екен. Сіздің мысалға Гүлжазира. Мен өзімнің өзіңіздің мысалға да, қайын жұртыңыз бар, енді өз жұртыңыз бар. Екі әжесі бар. Менің қыздарымның екі әжесі бар. Екеуі де басқа қалада тұрады. Біріншісіне өзінің өз әжесіне апарайын десем, ол кісі 84 жаста. Ол кісі енді менің қызымды баға алмайды, денсаулығына байланысты, иә. Енді өзімнің анам 64 жаста. Әлі күнге дейін зейнетке шықса да, оны республикалық деңгейдегі Орал облысындағы мектеп-интернаттың физика-математика мұғалімі жақсы кадр жоқ деп жұмыстан босатпайды. Өз немересінде баға алмай, ол жұрттың балдарын бағып жүр, білім беріп жүр. Қазір балаларға білім беру керек қой. Балабақшада тек қана күні бойы отырдың, ойнаттың кеттің емес қой. Біз ойын арқылы білім береміз, мектепке дайындау керек. Жақсы, балалар. Жақсы. Бізде уақыт өкінішке орай таяп қалды. Енді біраз нәрсенің басын
шолдық деп ойлайым. Бала күтушіден бастап, бала тәрбиешісі, бала бақшадағы ия, мінекі жаңа соңғы нүктесін Гүлжазира қойып жатыр. Әжелер институтын дамытуымыз керек, ия, қайда қалды қазір. Бала тәрбиесіне тікелей жауапты тұлға ата-анасы. Кей кезде бұл мәселе бала күтуші, тәрбиеші мен ата-ана арасындағы үлкен бөліске айналып жатады өкінішке орай. Баланы болашаққа теңейтін елміз, ендеше жас ұрпақты аялайық, қорғайық. Балалар кім қараса да тек бақытты болуға лайық. Ниет бізден, амал сізден болсын. Ертең де дәл осы уақытта жүл жол қанша. Келіңіздер барлығымыз фотоға түсейік осы жерде.